әлеуметтік желілерді жүргізетін адам өзін пиаршымын деп санайды. Пиар деген ол басқа нәрсе ғой. Бастың қасында жүремін дейді да. Сосын Әлеуметтік желісін жүргізіп жүрген шығар. әлеуметтік желісін жүргізіп жаңағы бастың қасында жүремін дейтін. Пиармен кім айналысып жүр өзі деген нәрсе. Иә, Өйткені мен өзім пиарщик деп ешқашан айтпаймын. Өйткені ол саланың адамы емеспін. Менде позиция сондай, әркім өзінің білетін нәрсесін жасау керек. Немесе хотя бы кейсі болса, соның негіз тәжірибесі болса, соның негізінде ғана көмектесу керек. Болды. Сондықтан бір нақты мынау деп айта алмаймын, но маған өтіп жатқан процесс ұнайды. Өйткені пиар туралы талқылап жатқан бірінші каналды немесе бірінші подкастты бірінші рет көріп тұрмын мен өзім. Төрт қазақ отырмыз, қазақи, қазақша, қазақстандық деп әлі салғыласып отырмыз да. Ол дұрыс емес. Қыздар көбіне позитив жазады, ер кісілер көбіне негатив жазады. Мемлекеттік органдарда шаршап жүрген пиар мамандары бар, осы воляға шығам деп, иә. Мемлекеттік органда жүрген қыз жігіттер пиаршы емес деп айтады. Оны бір жағынан келсем, біз пиаршы емеспіз, одан да жоғары нәрсеміз. О, қалай кетті? Все. Біз білеміз кіммен дос болу керек екенін. Кімдермен отырмыз және не тақырып деген сияқты мәселені таныстырып өтейік. Менің қасымда, менің оң жағымда деп айтатын Айбек, Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі, жалпы осы коммуникация, пиар, медиа саласындағы бірден бір сарапшылардың, мықты мамандардың бірі. Келесі Ақерке Берлібай, жалпы біздің Қазақстандағы пиар саласының, коммуникация саласының мықты майталман мамандарының бірі, сарапшы деп айтуға болады. Ақерке, қош келдіңіз. Рахмет шақырғандарыңызға. Рахмет. Сонымен тағы да біздің қасымызда, менің сол жағымда деп айтайын ба, Жанасыл. Біз міндетті түрде жалпы медиа саласы дегенде кейінгі жақта біз міндетті түрде әлеуметтік желіні қоса алып жүрміз. Сондықтан да осы YouTube саласының қазіргі әлеуметтік желінің сарапшысы ретінде арнайы Жанасылды шақырған болатынбыз. Келгеніңізге рахмет. Рахмет. Сонымен жалпы мен ең бастапқы мәселені біз бұған дейін не туралы талқылаймыз, не айтамыз деген нәрседе біз айтқанбыз. Біздің елде, біздің Қазақстанда, қоғамда қазір коммуникация деп айтқан кезде бірінші кезекте пиар саласы тұрады. Бірақ осы пиар саласының өзін ресми ғылыми тұрғыдан алатын болсақ, 200-ден астам әртүрлі түсіндірме ұғымдары бар. Осы салада Қазақстанда жұмыс істеп жүрген мықты мамандардың бірі ретінде осының басын ара-жігін ажыратып алайықшы. Сіздердің ойларыңызша, әрқайсыңыз жеке-жеке жауап берсеңіздер, пиар деген не? Ақерке, сізден бастайық. Бізден бастайық деп, Айбек ойланып алайын деп маған сөз берді ғой деймін. Шыны керек, пиар, мен келісемін Ақсұлу. Пиар дегеніміз бұл енді үлкен термин. Public relations қоғаммен байланыс деп айтамыз. Көптеген компанияларда қазіргі күні бізде связи с общественностью деген департаменттар, отделдар бар. Бірақ жалпы біздің Қазақстанда айтсақ, пиар дегеніміз не десек, бұл енді өте көп, өте үлкен ірі тәсілдермен іс-шаралар қоғаммен байланысты үлестіретін. Ол біріншіден, екіншіден бұл ұйымның немесе жеке тұлғаның имиджін құрастыру ретінде қолданатын тәсіл деп айтуға болады. Бірақ бұл жерде айтып кетейік, бүгінгі күні өкінішке орай пиар дегеніміз бұл барлығымен араласып, ішінде реклама да бар, тікелей реклама бар. Оның ішінде маркетинг та бар, оның ішінде маркетингтің 50 түрі бар. Сонымен қоса пиардың өзінің бір 50 оттенігі болса, сонымен барлығы араласып, қазір әрбір осы медиа саласында жұмыс істейтін копирайтер болсын, SMM болсын, немесе визуал дизайнер болсын, кішкене әлеуметтік желілерді жүргізетін адам өзін пиаршымын деп санайды. Мобилографтарда қазір пиаршымын деп айтып кететін болған. Көрдіңіздер ма? Бірақ енді олар өз-өзін солай атаса, бізде енді требование дейді ғой. Өкінішке орай бізде менеджерлер, кадрлық службалар бізге пиарщик керек дейді. Жалпы сен келесің, мысалы, адам барады, оларға тек қана SMM-шік керек екен, шыны керек. Сондықтан қазір бізде бұл ұғым, термин дұрыс қабылданбай жатыр, өкінішке орай. Солай жалпы айтсам. Терминнің қабылданбағандан бұрын соңғы кездері пиар деген бір жаман мағынаға келіп жатыр. Жаман дегенім,
жағымсыз, он пиарится, он продвигает свой пиардың бір жеке адамның басының өзі бір мақтаншақтығын, көзбояушылығын сол Сама пиарға келіп пиар. жабыстырып иә жатыр да. иә иә Сама Қара пиар пиар деген, дейді. қара пиар. Бірақ пиар деген ол басқа нәрсе ғой, түбі басқа нәрсе. Қоғаммен байланыс. Ал қоғаммен бізбен байланысу деген оңай емес. Қай дәуірден шықтық? Совет кеңес өкіметінің дәуірінен шықтық. Бір бірімен араласу. Қазір 21 ғасыр, әлеуметтік желі дамыған, ақпарат тез тарайды. Сол тараған ақпараттың артынан үлгеру үшін әрине маман керек. Сол мамандарды талқылайық енді. Ренжімесе біздің пиар достарымыз. Маған ең қызығы қазір шын айтсам Жанасылдың пікірі, өйткені жалпы мынау әлеуметтік желі саласын біз айтып жатырмыз ғой, мобилографтың өзі, СММщик, таргетологтың өзі, өзін-өзі пиаршымын деп айтатын әртүрлі оқиғалар бар. Сіздер сенсеңіздер, менің тәжірибемде мынадай болған, бір форумға бір қыз келді, мен пиаршымын деп, жұмысың не істейсің десем, бастықтың қасында жүремін дейді да. Сосын Әлеуметтік желісін жүргізіп жүрген иә, шығар. әлеуметтік желісін жүргізіп, жаңа бастықтың қасында жүремін дейтін. Мен айтамын, ол да бір өзінше бір қызық кейс ретінде, сондықтан да жалпы осы саланың маманы ретінде сіздердің ұғымдарыңызша, иә, осы пиар деген не? Давайте мен пиар дегенге нақты анықтама бермейін. Жалпылама айтайын. Былай ғой, СММ алғаш басталған кезде телефонды қолдана алатын адамның бәрі, Инстаграмнан аккаунт ашатын адамның бәрі СММ маманы болып есептелді. Иә. Ол қалай? Мемлекеттік бөлімдерде әсіресе оларда арнайы шешілген маман жоқ, бекітілген маман немесе позиция жоқ. Олар сол саладағы телефонды қолдана алатын адамды СММ маман ретінде просто жүктеп қоя салды. Вот содан басталды. Но бертін келе мамандар көбейді ол салада. Тоже олар салалық ақпарат, то есть ақпараттық бизнес немесе мобилограф секілді түрлі салаға бөліне бастады да, ол жақта бір белгілі бір баға, белгілі бір критерийлер пайда болды маманды бағалаудың. Менің көзқарасымда пиарда сондай алғашқы этапта болып жатыр да, то есть сұраныс енді пайда болып жатыр. Әдеттегідей менің жұмыстарым, мен енді жеке проекттерге көмектесемін, кеңес беремін, YouTube бойынша немесе Instagram жалпы желі бойынша. Сол кезде менің жұмысым кейде пиарға қарай кетіп қалады. То есть адамдар менен пиардың дүниелерін пиаршы ретінде қарай бастайды. Но мен бірақ сразу бас тартамын. Мен пиаршы емеспін, но әлеуметтік желі бойынша мен сізге осыны айта аламын. Но нақты пиар маманым мынау, немесе давайте осымен деген секілді, немесе сізге мүмкін мынау керек шығар деген секілді сразу қашамын. Бұл жерде де солай да, сұранысқа байланысты біріншіден, екіншіден нарыққа байланысты, бағаға байланысты. Уже пиаршы деген позицияға СММ-де, мобилографта басқа да кіріп кетіп жатыр. Өйткені ол заказ беретін адамға да тиімді да. Пиаршы бар деп айта алады, но оған аз ақша береді. Ал шынайы кәдімгі пиар маманын шақыру керек болса, оған үлкен ақша керек болады. Ондай мамандар санаулы. Жалпы негізі былай айтады, мысалға public relation деген нәрсе, бұған дейін егер де түпкі тарихына қарайтын болсақ, ол мысалға кезінде бірінші саясаттан шыққан, иә, соғыстан тағы басқадан кейін жалпы халықтың қоғамдық пікірді қалай өзгертеміз, оның бір құралы ретінде пропаганданы айтылады. Бірақ пропаганда бір халық үшін, көпшілік үшін бір қатты қорқынышты сөз болғандықтан біз оны қоғаммен байланыс, иә, коммуникация құралы деп қана өзгертейік. Public relation деген ұғымның жалпы қалыптасуы солай деп айтады. Бірақ бұл жерде мына нәрсе бар да, мынау Фрейдтің інісі бар ғой, Бернс, мен қателеспесем атын, соның өзінің айтатыны, ол айтады, мынау бір үлкен не сияқты, оның ішінде маркетингтің құралдары болуы мүмкін, оның ішінде жарнаманың құралдары болуы мүмкін, оның ішінде әлеуметтік желі қазір кейінгі кезде, содан кейін ақпарат құралдарын пайдалану деген сияқты нәрселер барлығы соның аясына кіріп кетуі мүмкін деген сияқты нәрсемен. Енді мен бір мына мәселені көп кейінгі кезде талқыланып жүрген, біздің қоғамда талқыланып жүрген нәрселердің бірі, көбісі айтады, мысалы бір қазақша пиар туралы айтайықшы, тағы басқа мысалға, иә, көп нәрселер айтылады. Мен үшін бұл қызық нәрсе, өйткені мысалға IT мамандар жиналған кезде, форумдар, иә, басқосулар өткізген кезде қазақша IT туралы айтайықшы деп арнайы секция ұйымдастырмайды ғой, мысалға, иә, немесе бір жаңағы белгілі бір дәрігерлер жиналған кезде, иә, мысалға қазақша медицина туралы айтайықшы деген сияқты. Неге бізде жалпы осы ұғым туралы неге қазақша? Неге қазақша? Өйткені біз қазақша деген ұғынымда орысша деген бар. Біз өзіміздің обществомызды екіге бөліп жатырмыз, қазақша мен орысшаға. Менің ойымша бұл жерде қазақстандық пиар, қазақстандық IT. Иә, біз айтамыз ғой, біздің өзіміздің қазақстандық пиарымыз бар деп. Өйткені біз осы әріптестерімізбен
басқа мемлекеттерден әріптестерімізбен сөйлескен уақытта біз пиарщик сіздерде не істейді, ол Мгм. кім дегенде, оларда нақты мына жерде маркетинг, мына жерде пиар, мына жерде видео продакшн, ол бөлек дегенде, иә, осындай нәрселерді айтады. Біз мына жерде келіп отырып айтамыз, мінекей бізде осы квази госорган бар, мысалы осындай айтпай қойған қандай, мысалы, ондай көп қой. Айтамыз, бір маман бар. Ол Мгм. маман бізде мобилограф, фотограф, пресс-релиз жасайды. Сегіз Еще қырлы бір үш сырлы деп тілде, айтамыз, иә. еще үш тілде жазу керек қой, ол вообще Мгм. керемет нәрсе, иә. Иә. Сонымен қоса әлеуметтік желілерді жүргізу керек, сонымен қоса монтаж жасап о жаққа шығару керек. Онымен қоса басқа бақ өкілдерімен пиар ивенттерді жасап, солармен сөйлесіп дегендей интервьюға дайындап, еще оларға мындай нагрузка қазір келді, спикерлерді дайындау. Мгм. Иә. Мінекей мен осы 8-9 функционалды айттым. Осы 8-9 функционалды бір адам жасап жатқан бізде мемлекеттік органдар өте көп. Мемлекеттік органдар, квази госоргандар болса. Қысқы Онда. жетіспеушілігі ма немесе маман жетіспеушілігі Мұны ма? мемлекеттік Түсінбеушілік. органдардың өкілі Түсінбеушілік. ретінде айтыңызшы. Ақшада емес қой мәселе, маман да табылады, ақша да табылады егер қажет білсе. Мемлекеттік органның енді баспасөз хатшысы ретінде айтайын. Осыдан 6 жыл бұрын сыртқы істер министрінің баспасөз хатшысы болып келдім ғой. Ол кезде талап басқа болатын. Әлеуметтік желілер бар болатын, бірақ бұндай ашықтық, бұндай жылдамдық болмаған. Мгм. Енді қазір қарап отырсаңыздар, басшылар енді түсініп келе жатыр. Егер де сен қоғаммен дұрыс байланыс орнатпасаң, онда сенің істеген бүкіл жұмысың, қызметің, абыройың, енді саяси тұлға болғаннан кейін оларда енді абырой болу керек, саяси Иә. абырой, багаж болады, карьера дейді, оның бәрі жоққа шығады ғой. Сондықтан мемлекеттік органдарда менің байқағаным көбісі бір-бірін түсінбейді. Баспасөз хатшылары өздерін енді ренжімесін, менің Мгм. әріптес достарым, тек қана министрге немесе өзінің тікелей бірінші басшыға ғана жүктеп қояды да бүкіл ауыртпашылығын бәрін өздері жандарында көлеңке болып жүреді. Тек қана сол кісімен. Ал мемлекеттік органда бюрократиясы бар, келісуі бар, басқа сатылар бар, көп қой. Оның кабинеттері бар, ішіндегі неше түрлі құпия жағдайлар бар, қызметтік бабында пайдаланылатын ақпарат бар, оның бәрін іріктеп, тазалап, ең керегін шығарып, оны басшымен келісіп, барлық құрылымдық бөлімшелермен келісіп шығару өте қиын. Сондықтан баспасөз хатшы көбінесе бір жылдан кейін кетіп қалады, шаршап. Моралдық түрде де, физикалық түрде де қиын. Неге десеңіз, бастық бір тапсырма қояды, қалғандар оны түсінбейді. Егер бүкіл ведомствоның ішінде түсінбесе, оның бәрі бес тиын. Ол қиын. Мгм. Ал мына айтайын дегенім, бағана қосып кетейін, қазақша, орысша пиар деген ол біздің кінәміз емес, біз бөліп жатқан да жоқпыз. Біздің қоғам баяғыдан бері бөлініп тұр. Мгм. Совет кеңес өкіметі тарағаннан кейін, орыс тілді мамандар көп болғаннан кейін, көбінесе бәріміз енді орысша оқитын болғанбыз, өкінішке орай. Енді қазақша оқып, қазақша менталитет өсіп, ауылды жерлерде көбінесе, өзім ауылдан шыққанмын ғой, ауыл жерлерде қазақи балдар өсіп келіп, енді қалаға келгеннен кейін олардың менталитеті, көзқарастары мүлдем басқа қаладан қарағанда. Олар басқа талап етеді. Бізге мынау қызық емес, бұны түсінбейміз, біздің өзіміздің. Олардың өздерінің приколдары бар, өздерінің өмірлері бар, өздерінің нелері, не дейді, Құндылықтары бар, иә. Солар үшін жұмыс істеп жатырмыз. Оны біз тоқтата алмаймыз бұл үрдісті, бұл жүре береді ары қарай. Сондықтан қазақша пиар деген мен қуанып отқаным, соңғы кездері қазақша деп айтпай ақ қояйын, қазақша деп бір бөлгендей боламыз, рас айтамын. Қазақи дегеніміз біздің ішкі дүниемізді түсінетін. Бұрын сырттан тек Ресей, Украина немесе шығыс Еуропадан алып келетін мамандардың бәрін. Удай ақшаға. Оның бәрін білесіздер ғой, салада жүрген адамдар қанша миллиондаған ақша кетіп жатыр. Білеміз. Келеді де біздің менталитетті де, біздің құндылықтарды түсінбей, жалпы бір стратегияны жазып береді, оны басшылар алады да, осылардікі дұрыс екен, енді біз көп ақша төледік қой деп. Көп ақша төлесең сапалы деп ойлайды. Ол дұрыс емес. Сондықтан сол стратегиямен жүре берген, ал енді іштен біз оны біз орындаушы ретінде жүрдік та, үлкен схеманың ішінде орындаушы ретінде. Қазір сол орындаушыдан біз жоғары шығып жатырмыз. Деңгей өсіп жатыр. Құдайға шүкір, қазақи мамандарда инструменттер көп, техника пайда болды, интернет ашық, бәрін көріп отырмыз, бәрін үйреніп отырмыз, тез үйреніп жатырмыз. Менің ойымша, мына ТМД кеңістігінде, орталық Азияда біздің пиар мамандар өте жоғары. Қазіргі таңда ол пиар маманнан бұрын бұны ұлттың сана сезімінің өсуі деп айтуға болады.
кей-поп деп Кореяда шықты ғой, қазір кю-поп. Орталық Азия қай елге бармасаң, біздің қазақтың әндері тұрады. Ресейдің мына төмен жақтағы қалалардың бәрінде біздің әндер тұрады, біздің кинолар. Оның бәрі сол творчество. Содан шыққан пиар мамандар да соларға ілесіп, бізде көрсете аламыз деп, өздерін бір пиар деген ол мақтау ғой енді, шыны керек. Пропаганда жаман сөз деп айтады, бірақ жарнама да пропаганда, пиар да пропаганда, бәрі пропаганда. Бізге қараңдар, біз осындаймыз, біз осылай жасай аламыз деген мағына деп түсінемін. Немесе жасап жатырмыз. Жасап жатырмыз деп көрсетіп, оны айтпасаң ешкім білмейді. Әрине, мысалы, мемлекеттік органдарда бәрі жабық. Көбінесе процестердің көбісі жабық, оны көп түсінбейді. Алады да ана мәжіліске апарып заңды қабылдай салады, оны жұрт шуылдап кетеді, ол заңды кері қайтара алмайды. Сонымен түсінбеушілік пайда болады. Үлкен айырмашылық қоғаммен мемлекеттің де, биліктің, мемлекет деп айтпаймын, биліктердің арасы. Енді соны билік қазір жақсы түсініп отыр. Көп нәрсе ашық түрде болып жатыр. Талқылау, қызу талқылау, оны қоғамда үйренбеген, мемлекеттік органдарда үйренбеген. Екеуі де сол не істерін білмей жабамыз деген әңгіме осы түсінгеннен кейін пайда болып жатқан сұрақтар ма? Түсінгеннен кейін шекеге тиеді ғой. Оның бәрі күнделікті шекеге тиіп жатыр, әлеуметтік желі тарап жатыр. Қазір бұрындар енді телефон болмаған, ондай болмаған, ақпаратты қалай жазса солай болып көміліп жабыла қалатын. Ал қазір бәрі ашық. Ешқашан жасыра алмайсың. Енді сондықтан тиктокты жабайын деп жатыр ма деп ойлайсың ба? Тиктокта шаруам жоқ. Олар уже тиктоктың проблемасы. Тиктокта шаруам жоқ. Менің мемлекеттік қызметтік істеп жатқан органыма қатысы жоқ. Бірақ айтарым, оның да әсері бар. Оны кейінгі келесі подкастта талқылайық. Ал қазір пиар ретінде айтып отқаным, тағы да айтайын. Қазақи пиар деген болсын, өссін, өңсін. Ары қарай жылжи берек бәріміз бірге. Бұл енді осы мақсатты аудиториямен жұмыс істеу ғой. Мақсатты аудитория сол қазақи аудиториямен ғой. Жалпы қазақстандық пиарға, қазақстандық пиар десек дұрыс болатын шығар деген ойдамын. Қазақша пиар дегенге мен сәл түсіндірме бере кетейінші. Енді менде мынандай кейс болды. Бір үлкен ақпараттық порталдың YouTube каналын алдым. Ол жерде ақпарат қазақша орысша араласа алады. Мен бір жылдық статистиканы қарасам, 60% адамдар орыс тілді контент қараған, оның өзіне Ресей мен Беларусь секілді шетелден қараған. Ал неге деп себебін іздесем, бұған дейін жұмыс жасаған маман, кәдімгі бірнеше жыл қатарынан жұмыс жасаған маман орыс тілді, қазақша мүлдем түсінбейді. Демек ол өзі түсінетін аудиториямен ғана жұмыс жасап тұр. Сол ғой. То есть пиар маман не? Бұл аудиториямен, жаңағы негізгі адаммен аудиторияны байланыстыратын адам. Ал әр халықтың, әр аудиторияның өзінің менталитеті, жаңа айтқандай өзінің мінезі бар. Сен ақпаратты соған лайықтап беруің керек. То есть бұл жерде қазақы пиар деген сол аудиторияны түсінетін адам да, соның подходын білетін адам. Не осыны біле тұра, бұл қазір мына нәрсені айтқым келеді. Мен келісем, жалпы осы жерде айтып отырған пікірмен мына нәрсе бар да, пиардың жалпы коммуникацияны қалыптастыруды біз үлкен бір стратегия ретінде, қоғамдық пікірді қалыптастыруды үлкен бір стратегия ретінде қарастыратын болсақ, онда біз қазақстандық, қазақи деп атып жатырмыз, мысалы қазақша білетін деген сияқты. Бұл нәрселер әртүрлі мынау жалпы қоғамда қалыптасқан пиар инструменттерді біздің өзіміздің ұлттық менталитетімізге, біздің өзіміздің психологиямызға қатысты пайдалана білу деп сіз бір нәрсе осыңыз. Мына 4 қазақ отырмыз, қазақи, қазақша, қазақстандық деп әлі салғасып отырмыз да. Ол дұрыс емес. Мына бағана айтып кеттіңіз, ұлттық пиар болсын. Ұлттық пиар. Ұлттың ішіне басқа ұлттар да кіре берсін. Олардың да менталитеттері біздікіне кетіп қалған. Дипломат ретінде, нағыз дипломат. Ұлттық пиар деп, национальный пиар деп айтып жатады ғой. Ал енді мына сыртқы істер министрлігі болғаннан кейін бізде мемлекеттік пиар деп біз сыртқа жұмыс істейміз көбінесе. Бірақ енді мен коммуникация департаменті ашылғанына 1 жылдай болды. Неге оған ұмтылдым? Өйткені басында мемлекеттік органдарда тек баспасөз қызметі болды. Баспасөз қызметі 2-3 адам, бағана сіз айтқандай, фотографы да, SMM-шігі де, бәрі ішінде анау копирайтер да, баспасөз хатшысы да, ана спичрайтер, бәрі бір адам. Ішінде жүреді, әйтеуір жүріп те қояды. Одан қандай сапа болсын? Сондықтан ақпараттық аналитикалық қызметі жоқ. Оны болжамдайтын қызмет болу керек. Оны ертеңгісін бәрін ретіне келтіретін қызмет болу керек. Оның бәрін әдемілеп тұрып көрсететін қызмет болу керек. 3 қызмет болу керек коммуникация департаменті. Сол 3 қызметті біріктіріп енді ашып отырмыз. Мониторинг. Ең басты мониторинг. Егер сен мені ойыңа келгенде реклама жақта айта берсең, басқа пікірді егер мойындамасаң, онда не керек жұмысың бәрі? Сондықтан көбінесе сол мониторинг, әлеуметтік желі оқып, осы жақында бір қателеспесем сыртқы істер министрлігіне қатысты бір мекеменің несіне 3 тілде
мәтін жаза алатын маман іздейміз деген жалғыз үлкен бір маман жан- сол жан- иә, барлық иә барлығын организация жасайды деген нәрселер көріп бар да шықтық мысалға. барлығымыз. Иә біз Иә. бәріміз шын мәнісінде бұл үлкен бір проблема ғой. И басқа мына көрші елдерге қарағанда өкінішке орай біз ақпаратты екі тілде жасауымыз қажетпіз. Ол Үш қиын. тілде ол емес. енді сыртқы Жоқ, істер енді министрлігі үш үш тілде тіл ғой. Иә, иә. Үш Ал тіл. былай жалпы басқа мемлекеттік органдар міндетті түрде екі тілде жасау керек. Басқа көрші елдерге барсаң тек өз тілдерінде жасайды да оңай жұмыстар, тез болады. Біз ананы аударып орысшадан қазақшаға, қазақшадан орысшаға екі ортада. Оған екі қазақ қосылса екеуінікі екі түрлі. Сонымен әйтеуір сөйтіп жүріп Сол, уақыт иә. жоғалтып алады. бір-бірін тексереді. Ал енді мына араларыңызда отырмын да пиар деп отырсыздар. Баспасөз хатшы деген атым бар. Сол атыммен көп пиаршылар келіспейді, сен пиарщик емессің дейді. Келіспейді, иә. Иә, мемлекеттік органда жүрген қыз жігіттер пиаршы емес деп айтады. Оны бір жағынан келісемін. Біз пиаршы емес, біз одан да жоғары нәрсеміз. Мен ол жоқ, Бүкіл пиарщиктер қызық болсын деп айтып жатырмын ғой енді. Интрига. Жоғары дегенім деңгейін көтеру емес, жоғары деген басқа мағынада. Пиаршы мысалы сіздерге бір компания жұмыс істейсіздер да, бір компанияда фокустық аудиторияны тауып аласыз да, соған жұмыс істейсіздер. А мемлекеттік органда сенде фокусты аудитория жоқ, бүкіл ел, бүкіл қоғам 19 миллион сенің аудиторияң. Ол аудиторияның ішінде мыңдаған аудитория бар. Оның бәрінің көңілінен шығу керек. Ал компанияларда инструменті басқа, фокусы басқа, аудиториясы басқа. Ол біріншіден. Бірақ мен нағыз компанияларда жұмыс істейтін пиаршыларға өте қызығамын. Өйткені олар кең да. Оларда шекара жоқ. деп ойлайсыз. Иә. Бізде шекара. Былай Сырт қарасаң жағынан. болмайды, былай да болмайды. Енді оларда шекара тек қаржы жағынан шекара бар шығар. Былай енді шекара жоқ деп Қалай ойлаймын. деп ойлайды екен, біз Иә. туралы. Мен сөйтіп ойлаймын. Біз туралы арги бір сен айтшы, сосын мен айтайын. Жоқ, сен айтшы, мен қазір кішкене переварю, что он сказал. Бізді арасында қабылдамағаны енді ренжітеді. Оны ренжімейміз, бірақ айтайын дегенім, бізде біраз жұмыс істеп жатырмыз, ішінде жүрміз. Мен бірде бір пиар неден кездесулерден қалмаймын, басында түсінбейтінмін. Сөйтіп қарап отырсам өте қызық, сондай тірі жұмыста ары бері әйтеуір күнделікті бірдеңке. Соның арасында өзімді үйреніп кеттім. Мынадай ұғым бар да, қазір кейінгі кезде мысалға HR деген бар, иә. Сосын көп мекемелерде оны жаңағы кадрмен жұмыс істеу деген сияқты жаңағы қабылдау, приказ шығару, Дело сосын жұмыстан- производства. иә, сондаймен ғана шатастырады. Мына HR бар. Бірақ оның негізгі түпкі мақсаты жалпы қызметкерлердің тиімді Жағдай. жұмыс жасауына бір мотивация жасау деген сияқты, иә. Иә. Сосын JR деген ұғым бар, иә. Яғни үкіметпен байланысты компаниялардың бір Мгм. үлкен мұнай саласы болсын, басқа бір өнеркәсіп саласына болсын, үкіметпен жұмыс істеу деген сияқты. Сосын пиар деген сала бар, иә. Біз оның барлығын айтқанда, мысалға егерде бағанағы сөзім пиарды бір үлкен стратегиялық дүние деп, коммуникациялық план деп қарастыратын болсақ, онда оның инструмент ретінде, яғни мысалға оның ішінде баспасөз хатшысы өзінің егерде логикалық түрде былай қарайтын болсақ, өкінішке орай мемлекеттік органдарда олай емес, көп жерде, иә. Бірақ баспасөз хатшысы бұл бұқаралық ақпарат құралдарымен ғана жұмыс істейтін адам деген нәрсеге саяды. Иә. Ал ол өзінің бір былай айтсақ мықты маман болатын болса, тек қана осы жағынан фокус алып, тек қана осы нәрсені жұмыс жасайды. Баспасөз Ал, хабарламасын әдемілеп жазып береді, Әдемілеп жазып бастығының береді. сөзін жақсылап жазып Иә, береді, Иә, сосын журналистермен сұхбатты әдемілеп береді. аға көке деп жүгіріп жүреді. Сол Иә, ғана бұл. иә, Иә. иә. Сол Міне өкінішке. сол баспасөз хатшысы деп айтамыз да. Ал пиар дегенді біз айтамыз, бұл әлеуметтік желімен де жұмыс жасайды. Бұл жаңағы Стратегия, стратегия, кризиспен де жұмыс жасайды. Сыртқы тағы басқа коммуникация, деген ішкі сияқты. коммуникация. Мгм. Барлығы кіреді. Бәрі Иә, коммуникация. біз сол жағынан қарастырамыз да, мысалға. Мен қателесемін ба? Жоқ, мен сенімен толыққанды келісемін. Неге? Өйткені мен өзім мемлекеттік органдарда жұмыс істегенмін. Мен өзім жұмысымды сондай органдардан бастап 2021 жылы сол жұмыстан кетіп, Бақытты адам болып жүрсе де. бақытты адам болып Мен де жүрмін. әкімнің баспасөз хатшысы болған адаммын деймін. Иә, көрдің ғой, Иә. бизнеске келіп, осы бизнес саласымен жұмыс істеп келе жатырмыз, иә. Корпорациялармен, мысалы, нацкомпаниялармен, онымен қоса мінекей қазір мен бизнесмендермен жұмыс істеп жатырмын, иә. Сонымен қоса мемлекеттік органдармен де жұмыс істеп жатырмын. Және осы барлығымен жұмыс істеген уақытта басын шыны керек қайнайды, бірақ сен білесің, жалпы бір пиарға көзқарас қалыптасқан біздің қауымда, сондықтан мен қазақстандық пиар деп жатырмын. Өйткені бұл жерде қазақ тілді де аудиториямен, орыс тілді аудиториямен қазір бірнеше клиентім бар, ол осы центральный азиатский регион СНГ-мен барлығымен жұмыс істеп жатырмыз, иә. Сол ағылшын тілді аудитория да бар ішінде. Сол кезде сондықтан мен қазақстандық деп айтамын. Ол біріншіден. Екіншіден,
мінекей осы мемлекеттік, мен қазір айтып кетейін, мемлекеттік органдарда шаршап жүрген пиар мамандары бар, осы воляға шығам деп, иә. Мен айтайын, бұл воляға шыққан ол бір, екіншіден сіздерге осы мемлекеттік органдарда жұмыс істеп жүрген мына кризис, хайбай, мына тез дедлайн, ойбай, ана отты өшіру керек, сүйту керек, бүйту керек, пожарды тушить ету керек деген нәрсе жетіспейді, ол біріншіден. Екіншіден, аузына әкеліп сала қоймайды ол зарплатаңды да, жұмыстың да, және тағы да басқасын. Үшіншіден, вольные хлеба дейді ғой, сол жерде жұмыс істеген уақытта фриланс ретінде немесе бизнес ретінде бұл жерде ең бастысы интегративный подход к коммуникациям деген нәрсе бар. Тек қана осы бақпен байланыс және осы тек қана пресс-релизді жасап жүрмей ғана емес, барлығын білу керексің. YouTube қалай істейді, одан қалса TikTok-тың трендтері, онымен Instagram, барлығын бірге, сонымен қоса бір стратегия, маркетинг. Мен қазір шыны керек, ана жолы екеуміз бір мастер-классқа бардық қой, иә. Міне, мен сабағына жазылып, курс 9 апталық курсқа жазылып жатырмын бренд маркетингқа. Өйткені маркетинг жетіспейді, жалпы general көзқарас жетіспейді. Сондықтан мен барып тағы да оқиын деп жатырмын. Өйткені мен көрдім, баспасөз хатшы ретінде жұмыс істедім, баспасөз қызметін құра аламын, редакциялармен жұмыс істей аламын, пиарды білемін жақсы, бірақ маркетинг жетіспейді екен. Сондықтан бізде қазір енді бізде обществода өте көп пиар болып кетті. Барлығы пиар дейді ғой, маркетинг алыста қалып қойды. Және маркетинг дегенде олар ойлайды тек қана үлкен бизнесқа. Мысалы, строительный компания болсын, немесе андай Сулпак, Мечта, сонда ғана маркетинг. Жарнамамен салыстыратын, көбіне шатастыратын сияқты жарнамамен. Біз әлеуметтік желіде бір әдемі бір не жасадық, рилс жасадық, мысалға. Жанас, осы жерде сенің пікіріңді бөлгім келеді. Мысалы, әсіресе бізде көп жағдайда мынау бір видео контент жасадым, подкаст жасадым, немесе рилс жасадым, мен мені керемет пиарым жасап кетіппін деген сияқты нәрсе. Қаншалықты әлеуметтік желіде жасалған жалпы материалдың, дүниелердің осы адам туралы мысалға, немесе сол компания туралы қоғамдық пікірді қалыптастыруға ықпал етеді. Әсері бар ма, қандай? Немесе әсері бар ма? Көбісі айтады, шын мәнінде мен жерде саяси адам туралы мен жеке оған да байланысты. Осы мамандармен сөйлесең осы бар ғой, бірден сұрақтардың астына алады. Мен былай айтайыншы, мысал ретінде осыдан біраз уақыт бұрын мен біздің шоу жұлдыздармен бір дастарханда сәмдес болғанмын. Сонда мен бір пиаршы анау деген әңгіме айтқан кезде, ол пиарыңды қайтеміз, біз Инстаграмда өзіміз біреулерге жарнама жасап жүрміз ғой деген сияқты, пиар етіп жүрміз ғой басқалар деген сияқты әңгіме айтады. Мысалға, сұрақ имиджге қатысты болып тұр ғой. Имиджге қатысты, Жаңа сіз айтқан кейс ол мынандай нәрсе ғой, мені көп просмотр болып жатыр, мені көп көріп жатыр, значит менде имидж бар дұрыс деген нәрсе. Бізде негізі менің түсінігімде имидж деген нәрсе оған бір қатты мән бермейді. Бүгін ол адам бір былғы жасап, бренд қалыптасуына ешкім жұмыс жасамайды. Бүгін ол бір тойда бірдеңе болып тұруы мүмкін, но ертесіне ол басқа нәрсе жасайды да, әп-әдемі болып жүре береді. Андай нәрсе бар ғой, осы шетелдік кейстерде. Институт репутации деген нәрсе. Шетелдік кейстерде болады ғой, бір компания бірдеңе істеп қойса, барлық одан бас тартып, отписка. Cancel culture, Бізде ондай нәрсе, мен ондай нәрсені көрмедім. И бір кейс болды, мен айта кетейін. Бұдан біраз жыл бұрын бір діни канал болды, таза діни контенттерді жинап, YouTube каналды көтерді, кәдімгі просмотр, подписчик өте көп. Сол жігіт бір күні сатамын деді каналын. Сөйтті да, оны ары бері жүрді да, бір плюс 18 форматта қазақша бірақ түсіретін бір бала сатып алды. Андай хайповый блогер. Сөйтті да, ана жерге келді да, именно қыздармен түсіретін неше түрлі контент сала бастады, андай прикол ретінде, сұхбат форматында, сондай таксиде түсіретін бірдеңе сала бастады. Мен ойладым, мынау діни контентпен жинаған аудитория қазақ тілді. Барс еткізіп басқа, контент мүлдем керіс жағынан келіп тұр. Мыналар полный отписка жасайды, просмотр құлайды деп ойладым. Хотя бы басында. Прикинь, ондай болған жоқ. Наоборот, бірден одан сайын көтеріліп кетті. Сол ғой, мына айтып отқан адамдардан көрдің, мамандардың пікірін білген өзінің андай несі жоқ та, так, мынау маған керек емес деген нәрсе жоқ та. Немесе мынау имидж өзгертті, и маған все болды, мен адам бас тартамын деген нәрсе жоқ. Фастфуд контент қой. Вот солай деп айтуға болады. Фастфудтан бұрын қалыптаспай жатыр да. Бір үлкен мәселе көтердіңіз. Қоғамда талғам жоқ. Қоғамда не дейді, талап жоқ, не берсең соны жей береді. Бізде мана нәрсе ұғым бар да. Сол жаман. Соны біз мына пиар мамандар қалыптастыруымыз керекпіз. Мен өз жұмысымнан бастайын, мысалы да, қоғамды қаралау болып кеткен жоқ. Қаралау емес,
енді мына цифрлық гигиена деген енді келіп жатыр ғой бізге. Иә. Бағана репутация айтып отырсыздар, канцелинг айтып отырсыздар. Соңғы 1 жылдың ішінде пайда болған дүние жоқ. Иә. Бұрын болмаған. Иә. Оның бәрі сырттан келіп жатыр бізге. Ол қоғамды қаралау емес, ол біз бір-бірімізді тәрбиелеу. Егер пиар маманмын деп мына жерде отырсаңыздар, онда қалыптастырайық сол қоғамда. Сыртқы істер министрлігі мысалы да бұрын айтып өтті, жабық қана ведомство өзінің жұмысын кішкене ғана көрсетіп қойып отыра берді. Мен соңғы кездері айтып жүргенім, егер ана трибунаға шығып мен айтпасам, біз мынаны жасап жатырмық, мынаны жасап жатырмық, мынаны жасап жатырмық деп журналистер келеді. Неше түрлі сұрақ қояды. Ол біраз сұрақтарын былай сырт қоямын да өзімнің повесткамды айтамын. Өзімнің повесткамды айтып, ана қоғамға ақырын үйретіп жатыр. Өйткені сыртқы істер министрлігі туристерді құтқару ведомствосы емес. Сыртқы істер министрлігі еліміздің сыртқы несін қызметін ілгерілтетін, сыртқы мүдделерімізді қорғайтын ведомство болу керек. Ұлтты қорғайтын, керек кезде барып шығып сыртқа айта алатын, сөйлей алатын ведомство болу керек. Ал тек қана енді қайта сұрақ бере бергеннен біздің турист ана жақта бүйтіп қапты, ана қазағымыз бүйтіп қапты, ана жақта сөйтіп қапты дегенге, оның бәрін айта берсең, менің әкем айтпақшы, дежурный по РОВД, что ли деген сияқты да. Соны ақырын көңілді бөлу керек. Ол да сол. Бізде келешекте де тез болып жатыр. Тез болады, 1-2 жылдың ішінде біздің мына қоғам мүлдем өзгеріп жатыр. Өте қуанышты. Бағана сіз айтқанда қаралау емес, мен қайта қуанып отырмын. Біз соның ішінде бірге келе жатырмыз, замандастармен. Егер іліп алып кетсек, онда бізде нағыз ұлттық пиар болады. Іліп алып кетпесек, шетелдік мамандар келіп бізді басқарады. Мына жерде жаңағы сөзге айтқым келіп отыр да, cancel culture деп айтып тұрмыз ғой. Маман ретінде айтыңыздаршы. Мысалға, Чоколайфтың кейс болды, иә? Барлығы бір жағы сол бір неден отписка жасаған, бір барлығы улап шулаған, бір үлкен бір кейс болды. Содан кейін, мысалға, кейінгі уақытта өткенде, мысалға, Бишімбаевтың кейсі, Малжоқ айтуға тура келді, мысалы, Бишімбаевтың кейсінде, біраз блогерлердің жазғаны бар сол тұр. Бірақ оған cancel culture болған жоқ. Неге? Тема, аудитория, Ол менталитет. жерде екі нәрсе бар. Жалпы мен түсінгенім, ол жерде кейбір діни краскілер, діни көзқарастар, плюс кейбір қазақ көзқарастар жартылай болсын қолдау позициясында. Нақты қарсы шықпайды. Олардың жұмыс жасаған кезде именно олар сол аудиториямен жұмыс жасады. То есть әйелдің өзіне бар ғой деген нәрсеге жұмыс жасады. Сондықтан көп адамдарда жаңағыдай 100% қарсы шығу деген нәрсе болған жоқ. Я деп андай нейтральный позицияда қалып кетті. Ал ана Чоколайф болғанда, ол қазақ тіліне Тілге тиісті. тиісіп кетті ол жерде. Сол жерде орыс Сөйтіп, тілді де, қазақ тілді де аудитория барлығы. Францияда компанияларға ілініп кетті. Отпискаге. Әр ұлттың өзінің бір түпкі бір не дейді, красный линиясы болады. Иә. Соған жетпесе, ұлт кешіре береді. Иә. Біздің кешірімді қазақ, өзіміз ғой, өзіміздікі ғой, кешіре салайық деген ол бәр жерде бар. Өзіміз соған үйреніп қалғанбыз. Өйткені бұрынғы ғасырларда далада тұрған кезде неше түрлі жағдай болады. Соғыста болды, анау болды, енді ауылын кешіріп, қашанғы түбіне дейін соғысып жүре бермейді ғой. Сол қалыптасып қалған. Сол ментальность бізде. Сондықтан егер красный линияны өтсе, біреуді аямайды. Содан аямайды. Сол сияқты менде мысалы бізге де неше түрлі сырттан тиісіп жатады, ақпараттық соғыстың арасында жүрміз. Сырттық біздің достарымыз деп қояйын, енді жіберіп жібереді бір-екі жерлерден. Қарап отырамыз. Кетті ме, кеткен жоқ қой. Ары қарай кетіп жатса болды, біз де аямаймыз. Соған келдік. Оған саяси қолдауымыз бар, бәріміз бар. Өйткені біз қоғам, біз ұлт ретінде соған тұрмыз. Сол кезде бағана сіз айтқандай бір күні геройсың, ертесіне сен жоқсың да. Бір күні таңертең қарасаң әлеуметтік желіде, ой, керемет, бүйтіп жатыр, сөйтіп жатыр. Ертесіне халықтың көңілінен шықпайтын бір сөз айттың ба, басқа енді астыртын нәрселер бар ғой. Болды, сендер не қылып жүрсіңдер, біздің салыққа анау мынау деген неше түрлі әңгіме кетеді. Олай болмау керек, бірақ нағыз түсінетін адамдар соны қалыптастыру керек. Біз қалыптастыруға мүддеміз. Осы жерде мына нәрсе айтылып тұр да, мысалы жаңа айтып жатсыз ғой, біз ұлттық мүдде, ұлттық менталитет деген сияқты. Ал бірақ қазір нарықты қарап отырсақ, мысалға Ақеркемен сөзімен келіседі деп ойлаймын, бізде орыс тілді мамандарға жалпы нарықта олардың бағалауы, олардың қызметін бағалауы жоғары болады бәрібір. Белгілі бір өзін дәлелдеген 1-2 ғана деп айтайықшы, саусақпен санарлықтай ғана мамандар бар коммуникация саласында қазақ тілді. Солардың жұмысы ғана болмаса, ал былай жалпылай алғанда,
алғанда бізде қазақ тілді мамандардың айлығы болсын басқасы болсын кәдімгідей аз. Мен айтайын, мысал ретінде, мысалға белгілі бір форумды біз ақпараттық қолдау жасадық, сонда орыс тілді копирайтерларға бөлінген 500 мың, қазақ тілдісіне бөлінген 250 мың. Сол Айырмашылық. сен маман туралы Сол айтып бойынша. жатырсың, Иә, мен мысалы, блогер туралы айта аламын. Блогер туралы. Жалпы мынау үлкен компаниялардың осылай жаңа қазақ тілді мамандарға деген осылай арзанға бағалауы, оларды қалай айтсам екен, осы жерде бағаламауы, осы ненің ықпалы, ненің әсері және оны қалай өзгертуге болады? Өзің Ағаке. басталсаң, өзің Иә. басталсаң. Бұл мамандарға қатысты болған Мен айтып көрейін. Ал Ал кет. контентке қатысты болса мен айта аламын. Продукт. Шығаратын продукт сапасына қарай. Мгм. Қайтадан соған келеміз. Егер сапасы төмен болса, қойшы соларға арзан төлей салайық дейсіздер. Өзіңіз дүкенге кірген кезде Мгм. әдемі жылтырап тұрса, бәрі тұрса, мына ақша қымбат тұрса да аласыз ғой. Мгм. Тура соның жанында анау балмұздақ. Сіз сонда қазақ тілді мамандарды жаңағыдай Жаман деп әдемі жатқан деп жоқпын. тұрып- Мамандар туралы айтып Аудиториясына отырсың ғой. мамандар туралы айтып жатыр. аудиториясына қарай маманды Аха. бағалайды. Егер аудиториясы бұны жемейміз, бізге басқа нәрсе Иә. берсе, Мгм. онда маман да Ол неге тырысады. маман Мгм. айтады, неге маған 100 мың теңге төлейсің? Неге Менің сен маған аудиториям оны 200 қабылдамайды 200 дейді. Мгм. Магазинге кіресіздер, дүкенге кірсеңіз, балмұздақ міне әдемі балмұздақ тұрады. Ана кәдімгі өзіміздің Көкшетаудың балмұздағы да. Иә. Оны ала бермейді ғой. Мгм. Тек түсінетін ғана адам. Иә. Ананың сапасын біліп тұрып, ана ішіндегі энергетикалық құндылығын біліп тұрып, соны алған адам, вот сол біледі. Мгм. Сондықтан сапасына қарай маманы да Ақсын, бағалайды. білмеймін қай Түсінікті. жерден ондай бюджет алып жүрсіңдер, бірақ мен қазір өзім Доллармен жұмыс айтып істеп отырмын. жұмыс істеп жүрген уақытта осындай жобаларда қазақ тілді маман өте жақсы жазатын копирайтер. Мінекей бүгін ғана осы бір маманды бір организациядан екінші организацияға тартып жатырмыз да, Мгм. көбірек ақша төлеу үшін. Айтайын ба, оның ең басты құндылығы қазақ тілінде өте жақсы жазады. Сондықтан біз оған 2 рет X2 ретінде, редакторға ретінде зарплата төлектеп жатырмыз. Аударма жасайды ғой. Аударма емес. Тек Өзі Тек өзі таза контент қазақша жазады, контент таза жазады. қазақша және, жазатын, иә. Барлық осы қазақ тілінде жазатын, ол Так. сеть қой. Частный сектор. Иә, солай деп айтуға болады. Айта алмаймын нақты қайда екен, Ну, бірақ частный емес. солай біреуінен екіншіге апарып жатырмыз. Мен оны госсектордан тартып жатырмын бері қарай. Өйткені мен білемін, тек қазақ тілі керемет екен. Сондықтан қазіргі уақытта осындай жалпы жақсы тренд басталды. Бірақ енді блогерлар туралы айтсақ, мен былтырлары креативті форум болды Мгм. Алматыда. Сол бір панельдік сессиясын модератор болдым. Сол жерде біз дистрибуция контента дейді ғой, сондай жасайтын біздің продюсерлермен кездестім. Сол жерде отырды. Біздің панельдік сессияда Расул дегендей, ана ТикТокта, Мгм. ТикТок хаустар бар ғой, сондай қазақ тілді. Сол жігіт қыздар отырды. Сол кезде бізге осындай сұрақ қойды. Неге қазақ тілді блогерлерге 3 рет, 4 рет, 5 рет аз ақша төлейді? Содан кейін мысалы бюджет 5 миллион теңге берсе, мысалы, иә, айтады, міне мыналарды аласыңдар, қалған ақша болса қазақ тілді аудиторияға жібересіңдер деп. Иә, сондай политика. Неге дегенде, мен айтқаным емес, мен әріптестерім айтқан нәрсені айтып кетейін мына жерде. Олар айтты, контент, сапалы контент беру керек деді. Өкінішке орай біздің қазақ тілді аудиторияда сапалы контент өте аз деді. Неге сапалы контентке ары қарай бармайды деді? Қазір сіздің сөзіңіз болады, иә. Біз білеміз, сапалы контент бар екен, бірақ көбі тезірек просмотр жасаймын, тезірек көбірек просмотр жасаймын, көбірек аудитория жинаймын деген уақытта сол сапасы түсіп кетеді. Содан кейін тағы да бірнеше мындай ой болды, пікір болды. Бірнеше әріптесім былай айтты. Қалаулым деген передачасы бар ғой. Сол жерден шыққан жігіт қыздар блогер болады, миллионник болады дейді. И солардың аудиториясы жалпы олардың контенті қандай дегенде, ондай контентке үлкен заказчиктар, мысалы, международный компаниялар біздің Қазақстанда орналасқан, оларға бармайды, өйткені оның контенті вот прям на грани жүреді, стандарттарына сай келмейді. Иә, стандарттарына кішкене сай келмейді, сондықтан деп жатыр да. Сол осындай пікірмен бөлісті біздің әріптестеріміз сол кезде. Сондай жағдай. Енді бірақ жалпы блогерлар туралы айтсақ, шыны керек өте қиын табуға сапалы қазақ тілді дистрибуция контенті жасайтын пабликтар, сонымен қоса телеграм каналдар, олар жоқ, және сарапшылар.
қазақ тілінде ана жақсы блог жүргізетін, мысалы политика туралы, иә, немесе экономика туралы, мысалы экономика туралы жүргізетін қазақ тіліндегі сарапшы өте қиын табуға. По идее, саясат туралы айтатын адамдар өте көп бізде. Қазақ Именно тілінде? ютубта өйткені ютубта мен просмотр телеграм әкелетін. туралы Таксиге кірсің бе? Жоқ, қалжыңдаймын, бар. нысанда. Просмотр әкелетін, плюс какое-то время ақша әкеле алатын сол ғана. Иә. Бірақ өте бір-бірін бір- ауыстырып жүр ғой деймін сол. Иә. Бәрісінде. Айта кетейінші, маған мысалы қызық сапа, олардың сұрап отқан сапа дегені не? Мгм. Олардың сапа деген көзқарасы не? Маған сол қызық. Біріншіден. Екіншіден, олар не үшін сапасыз деп айтады? Бірінші кезекте олар біздің аудиторияның тілін түсінбейді. Бізде білмеймін енді минусымыз, но плюсіміз бар. Біз қазақ тілді аудиторияны да, орыс тілді аудиторияны да түсінеміз. Мысалы, мен кеше ғана бір маркетолог қызбен таныстым. Интернеттен өзім тауып алып, маған керек болғасын хабарласып жүріп кездестім, бір жұмысқа керек болып. И сөйлесіп отырмын, осы салада жұмыс жасағанына біраз болған. Қызығы, қазақ тілді аудиториядан, қазақ тілді журналистердің ортасынан ешкім танымайды. Жан адам танымайды. Танымайды, иә. Өзі танымайды, қызылордадан иә. қызы. Иә, Мен сол, иә. орыс тілді аудиториямен жұмыс жасаймын дейді. Басқа елде өмір сүріп жатқандай. Иә, иә. Иә, сол мен бізде екі қоғам. ортақ связь ретінде өркенді ғана таныды. Мгм. Сіз тұра беріңіз. Иә, айта беріңіз, айта беріңіз. Ортақ связь ретінде өркенді ғана таныды. Мгм. Басқа ешкімді танымайды. То есть олар біздің тілімізді түсінбей тұрып, қалай бізге сапа туралы айтатыны қызық та. Мысалы, Қызылордада Өздеріне қарабасын деңізші. Мәселеде емес, просто байланыс жоқ. Екі қоғам. Ол ұқпайды ғой, екі өлке. мәдениетіміз Үлкен басқа. жобаларда жұмыс Иә. жасадым мен. Кәдімгі ютубта просмотр миллионный жобаларда жұмыс жасадым. Но сата алмаймыз. Иә, бізден де ошибка бар шығар, мүмкін біз оларға жете алмайтын шығармыз. Но главный проблема, біз оларға апарған кезде олар бірінші рет көреді да, сені танымайды. Ал танитын өзінің просмотр аз жобаларына онымен келісу Қазақ оңай болуы тілді мүмкін. аудиторияда өзіне Мен әлем келісемін, сияқты да. былай айтайыншы, өткен жылы біз жалпы пиар форумда осы мәселені талқылағанбыз. Иә. Осы мәселелердің біреу ретінде. Сонда мен қателеспесем, жаңағы мамандар келіп отырып, олар айтады да, мысалға біз әлеуметтік желіде, Инстаграмда үлкен бір аккаунт жасадық, жаңа қазақша сөйлейік деп айттық, өйттік бүйттік дейді да. Сосын мен айтамын, 200-ден аса компаниялардың сайттарын, аккаунттарын қазақшаға аударуға көмектестік деп цифр ретінде әкеліп отыр да. Сосын мен айттым, жарайды, 200-ден аса компанияны аударыпсыңдар, мықтысыңдар, жарайсыңдар. Бірақ содан кейін сендер қазақшаға аударғаннан кейін ана компанияның аудиториясы, иә, мысалы біз лояльность деп айтамыз, иә, мысалы оған деген несі өзгерді ме пікірі? Оның аудиториясының пікірі өзгерді ме? Ары қарайғы көрсеткіш қандай болды? Соны дәлелдей аласыздар ма бізге деген кезде біз ары қарайғысын білмейміз дейді. Техникалық жағын жасап бергенде болды. Иә, бұлар техникалық жағынан жасап берді, болды. Мен ойлаймын да, қазір маман ретінде сіздер айтыңыздаршы, мен қателесем ба, егер де айтсам, қазақ тілді мамандардың арасында біріншіден өзінің жұмысын көрсете білу деген бір үлкен проблема бар. Екінші нәрсе, ол оны жаңағыдай мониторинг тұрғысынан, анализ тұрғысынан, жалпы цифр тұрғысынан оны жеткізіп көрсете білу. Мысалға, былай айтайықшы, бір үлкен бір халықаралық компания Қазақстанға кірді деп айтайық, иә. Қазақстанға кірді, ол жаңағы орыс тілді блогерлермен жұмыс жасап жатыр, немесе орыс тілді жаңағы курсив бар, деловой Қазақстан бар деген сияқты жазып жатыр. Енді сенің клиенттерің қазақша аудитория деп айтып болған цифрлармен көрсетіп бере алатын мамандар аз десем, мен қателесем бе? Әлде шынымен солай ма? Мысалы, Қазақстандағы әлеуметтік желінің статистикасын іздеген кезде бізге тек бұдан бірнеше жыл бұрынғы ресейлік статистикаларды ұсынады. Ол жерде қолданушылар ең көптеп бірінші кезекте ВКонтактіні көрсетеді. Білмеймін, мен мысалы ВКонтакты бірінші орында тұрғанға әлі сенбеймін, оған конкретно факты жоқ. Қайсы, әлеуметтік желі ме? ВКонтакте? ВКонтакте деп айтатын, иә, ВКонтакте деп айтатын. Дата репортер және тағы да басқалары бар ғой, осында рэнкингде, по-моему, сол ма или басқасы ма, бізге осы мониторинг беретін, мысалы ол жерде TikTok жоқ. TikTok бірақ бірінші орында ғой, әрине, иә. Оны білеміз. Кім су ішеді? Бірақ жалпы ВКонтакте әрқашанда жыл сайын бірінші орында, бірақ цифрасы жылжымайтын сияқты да. Шын мәнінде болды осы. Мен ойымша айтайын ба, олар жалпы нені санайды? Жалпы зареганы адамдарды санайды. Бұрын бізде аккаунт бар, мен ол аккаунтты өшірмеген. Жалпы сол жерде бар, оны да санайтын шығар. Уақыт өте негізі олар автоматтан фейкке айналады негізі. Мысалы бізде Тоқаев TikToktан аккаунтты жүргізіп бастаған кезде, ол кезде қателеспесем статистика бойынша оның 70% ма аккаунты андай фейк болып есептеледі деген статистика болды да. Өйткені бәріміз TikToктан аккаунт ашқанбыз, бәріміз президентке подписка жасағанбыз, но біз оны ұзақ уақыт қолданбаймыз. Ал система оны автомат түрде
фейк аккаунт есептейді. Қолданбаймыз, ол біз контент не выгружаем или что? Иә, ашып Иә. қарамаймыз ғой. даже Ашып TikTok-тың несі қарамаймыз, жоқ, пайдаланбаймыз, приложениесі иә. жоқ, например. Өйткені басында ашты, кейін қалып кетті. Жалпы негізі контактіге қатысты былай айтады. Көп жағдайда мысалға мынау Астана, Алматыдан басқа негізгі аудитория 85% ол өңірлерден дейді. Ол бір. Екінші, ол жақта фильм, музыка, тағы Документ, басқа деген сияқты документ. нәрселердің барлығы Иә. бар болғандықтан осы нәрсе осыған ықпал етті деп айтады. Сіз мамансыз. Так, шынын айтайын ба, мысалы TikTok жабу деген әңгіме болып жатыр ғой бізде ше. Иә. Порнография, анау мынау деген әңгіме айтады. Негізі TikTokта шағым жасап, какой-то сортировка жасауға болады. Ал енді қызығы ВКонтакте ақш-та порнографиялық сайт ретінде тіркелген. То есть ол жерде ВКонтакте. порнография, иә, полный ашық, ешқандай шектеусіз көрсетеді. Сен олармен байланысып, мынаны өшіріп таста, анау мынау ешқандай ондай ештеңе жасай алмайсың, шағым жасай алмайсың. То есть ол жерде барлығы ашық. Енді сіз айтқыңыз келіп отыр ма? ВКонтакте порнография арқылы өзіне аудитория Давайте ВКонтактіні жинап жауып алды деп. тастайық деп па? Бәрі мүмкін. Бәрі мүмкін. Тиктокты мүмкін, жапсақ ВКонтактіні Сосын тоже өйткені жауып ВКонтактің тастайық. Онда фишкасы, солай болу керек қой. ВКонтактің фишкасы ол әуен тыңдау еді, музыка Иә. тыңдау еді. Кейін Телеграм пайда болды, Телеграммен қазір музыка тыңдау өте ыңғайлы. ВКонтакте аудио тыңдауды платный подпискаға ауыстырып тастады. То есть свернут етіп тыңдай алмайсың бұрынғыдай. Сосын ол жақтың актуальності в принципе кетіп қалды. Ол жерде енді пиратский контент көп қой. Айтып отырмын, пиратский кино, мино барлығы ол жерде бар. Ешқандай шектеу жоқ. Ал ютубта, тиктокта, инстаграмда ондай нәрсеге жол бермейді. Сен авторлық құқықты қорғай аласың. Мысалы әлеуметтік желі туралы айтып кеттік қой, Аха. ең Қазақстанда ең дамыған әлеуметтік желі қайсысы деп айтып ойлайсыздар? TikTok. Инстаграм, TikTok. Мен Ақпаратты WhatsApp деп айтсам бола ма? тарату, Әлеуметтік желі мен мысалы Мессенджер үнемі жалпы анализдерді қарап отырған жаман жақсы көремін. Соның ішінде осыдан бір 4-5 ай бұрынғы статистиканы қарағанда әлеуметтік желі ретінде WhatsAppты қарастырып, соның ішіндегі бірінші орында жүрген WhatsApp болды. байланыс WhatsApp құралы ретінде. байланыс Иә, құралы иә. ретінде. Бірақ WhatsAppта статус бар екен, мен бір ай ғана Иә, сообщество бар. Сообщество бар. ондай да бар ма? Бар. Группалар ашып сообщество ақпарат бөлісуге. Мен сізге Жоқ, енді сообществосы әрбірісі енді көршілердің чаты ғой. Жоқ, Жоқ, Телеграм кәдімгі секілді канал Telegram ашуға болады. сияқты. Бірақ әлі сообщество. бір-екі фишкасы Телеграмды жеңуге ана мүмкіндік бермей жатыр. То есть өздері Инстаграм қалай көрсетті? Инстаграм қалай айтса болады. Ол алғашқы бала секілді ғой. Бәрі сонымен үйренді, бәрі әдемі, бәрі күшті. Кейін TikTok келді де, основной акцент барлығы соған қарай кетіп қалды. Бәрі Инстаграм айтып, просто әдемі инста звезда не дейді, болып қалды. TikTok звезда дейді, Telegram звезда дегендерді көрмеппін әлі. Телеграм мен қателесуім мүмкін, бірақ жалпы көп жағдайда шын мәнінде мысалы біз Фейсбукта айтамыз ғой көбіне, қазір 35 плюс дедік, одан кейін 40 плюс деген аудиторияны жинап алды деген сияқты. Телеграмда бір өзінің белгілі бір топтарын ашу арқылы, бір шын мәнінде бір сарапшының пікірімен бөлісу деген сияқты, жаңалықтармен бөлісу деген сияқты нәрсемен бір өзінше бөлек интеллектуалдық жағынан бір басқаша аудиторияны жинайтын сияқты. Оқуды жақсы көретін, міне, информацияны Иә, оқитын оқитын адамдар ғой. адамдар. Телеграмның бірінші фишкасы ол жерге келген сообщение саған как будто жеке адам жазған секілді. Сен То есть WhatsApp өзің секілді. эксклюзив. Өзің сияқты, Иә, иә. будто Псевдо саған эксклюзив. келіп отыр ол Сен бір. өзіңді уникальный сезінесің Сосын деп айтқандай. біздегі Телеграм не үшін подписка көбейді? Өйткені бізде Коронавирус. сол кезде жаңағы 42 мың теңгені Өсек каналдар бар, анау бар. Сол арқылы негізі Боттар адамдар арқылы. өте көп барды. Мысалы менде Иә, кейбір ақпарат. каналдар бар, Иә. 100 мыңдай подписчик болуы мүмкін, но эффекті өте төмен. Мемлекеттің жақсы Адамдар көп пайдаланған, сіз айттыңыз ғой бүгін жақсы кейстерді айтайықшы деп. Міне жақсы пайдаланған Соны кейстердің біреуі деп айтуға. Телеграмда Мен- Құрал болған жоқ мына екен. нәрсені айтқым келіп отыр. Бізде сәл тақырыпты жалпы айтатын мысалға елдің демократия немесе диктатура екенін білу үшін олардың ақпарат құралдарын қара. Ол әлеуметтік желі болсын, ол ақпарат құралдары, жаңағы телеканал, радио болсын деген сияқты. Сонда айтады, егер де ол жерде жаңағы ел билігін мақтау, алақай біз осындай керемет, біз осындай дейтін нәрсе болатын болса, демек ол елде диктатура. Ал егер де проблемалар көтеріп, бір-бірімен шулап, қырылып жатқан жағдай болатын болса, ол елде демократия деп айтады. Енді ақ-қара деп бірден бөлуге болмайды ғой. Сіз нағыз дипломат ретінде жауап бердіңіз ба? Жоқ, енді диктатура дегеніміз не, демократия дегенімізде мына жерде 10 сағат отыруға болады. Біз жалпы мына әлеуметтік желіде не жазады, ол қоғамда болып жатқан үрдістердің көрінісі деп оған келсем. Бірақ ол бір мемлекеттің құрылысына, мемлекеттің биліктерге қатысы жоқ ол. Өйткені мысалы ауыл жерлерде телевизорды қарайды, әлеуметтік желіні қарайды, бәрі интернетке кетіп қалған, телефон қазір бәрінде бар. Енді өзім мысалда әкемді 70-ге келіп қалды, телефонға үйретті.
бұрын енді телевизордан тек қана бір ғана 2-3 каналын ғана көріп қоймайтын еді. Қазір бүкіл ақпаратты қарайды да, қызық. Онда мен мына осы жерде мына сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы коммуникация саласының маманы, біз бұрын айтатынбыз, мысалға мен журналистикада оқығанда, мен бірінші курс бір 9-шы 10-шы класстан бастап мен балдырған бар, ұлан бар мақала жазып жүретін. Сонда мына сен газетте бір проблеманы материалды жазсаң, сен кереметсің. Мысалы, Ол кезде сен сондай проблеманы көтердің, ол проблема шешіледі дейді. Содан кейін мен журналистикаға түсіп, енді соны бітіре бастағанда, сен телевидениеде сол проблеманы көтерсең, демек ол мәселе шешіледі деген әңгіме айтылды. Қазір бір мәселені шешу үшін әлеуметтік желіге бару деген нәрсені айтады да, мысалға, әлеуметтік желі арқылы ғана сен проблеманы шеше аласың деген нәрсе бар. Біз шуладық, билік иә, сосын жасады деген. жасады деген нәрсе бар. Олай емес, Иә, билік жасап иә. жатыр ғой, оны шулап, мүмкін тездеткен шығар, мүмкін шет жағасын ашқан шығар. Бірақ талай мәселелер әлеуметтік желіге жетпей шешіліп жатыр. Бірақ біз оны бағанағы айтқан халық пен биліктің арасындағы ақпараттың жеткіліксіздігінен Иә, болып. ол да бар, ол да бар. Демек сұрақ мынадай. Пиар жалпы коммуникация маманына әлеуметтік желіні өте жетік меңгеру міндетті ме? Міндетті, енді құралы сол ғой. Құралы сол, өйткені қарап отырсаңыз, бұқаралық ақпарат құралдарының бәрі, енді журналистер, редакциялардың бәрі тәуелсіз болу керек дейді. Бірақ әр редакцияның өзінің акционері бар. Өзінің редакционный саясаты бар. Өзінің әр адамның талғамы бар, басқасы бар. Кейбір редакциялар кішкене бұрмалап жүретіні бар. Оны көріп отырсыздар. Егер шетелдік редакция болса, ол да басқаша бұрмалап жүреді. Тот платит, тот и танцует. Орысша айтқанда. Сондықтан мына әлеуметтік желі деген бір жақсы болды. Өзіңнің пікіріңді өзің жеке басқа біреулер арқылы емес, басқа бір көзқарас емес, өзің тікелей жеткізе аласың. Мемлекеттік органдардың арасында ең бірінші алғашқы болып Telegram каналды мен ашқанмын. 2018 жылы, ол кезде Telegram енді пайда болып, осы қызып жатқан кезде тек қана баспасөз қызметтері Telegramды анонс жіберу үшін ғана канал қылып ашып қойған болды. Бүгін осындай болады, ертең анандай болады, осындай уақытта келіңіздер деп доска объявлений. Мен алдыма ана редакцияға звондаймын, сенің ақпаратың керек емес, мына редакцияға звондаймын, ақша төле дейді. Біреу айтады, сенің министрің ұнамайды дейді. Түсініп тұрсыздар ма? Журналистік тәуелсіздікте журналистика жоқ. Ал жарайды деді, мен оның бәрін жалынып жүгіре беремін ба? Иә. Менде ақпарат. Ақпарат оларда емес, мен олардан сұрап отқан жоқпын, менде ақпарат. Керек па? Өздерің келіп аласыңдар. Алдымда Telegram каналымды аштым, соған қойып отырамын. Керек адам өзі келіп алады. Кім бірінші алады? Сол бірінші алады. Сол мықты дейсің бе? Сол үшін Telegramға енді 1000 алғыс мен. Ақерке, сіз қалай ойлайсыз? Ой деген көп, жалпы деп айтуға болатын шығар. Бұл жерде біз айтып жатырмыз ғой, пиар маманды барлығын білу керек па, білмеу керек па дегендей. Мен ойымша, бүгінгі күні, осы бүгінгі реалий дейміз ғой, қазақстандық реалийда өмір сүре тұра және жұмыс істей тұра біз барлығын білу керекпіз. Универсалды солдат дейді ғой, көп айтады, жоқ, универсалды солдат болмау керек, бұл жерде мынаны функционалы, мына жерде бұның функционалы. Бірақ енді сен мысалы жарайды пиар маманы бола тұра, сен енді рано или поздно енді басшысы боласың ғой. Мысалы баспасөз қызметінің басшысы немесе пиар департаментінің басшысы, бұл жерде менеджмент деген нәрсе бар. Және мен мысалы жұмыс істеген уақытта, осы баспасөз хатшысы ретінде жұмыс істеген уақытта мемлекеттік органдарда немесе бизнеспен қарым-қатынас орнатқан уақытта мен әрқашанда барлық процестерде өте жақсы басқара аламын. Өйткені мен білем қалай SMM жұмысы керек екен, дизайнер, мысалы ютубта қалай салу керек екен, қандай алгоритмдер тиктокта бар екен, және қандай заголовоктар қазір кіріп жатыр екен. Мысалы мониторинговый системалармен қалай жұмыс істеу керек екенін мен білем. Өйткені мен басшы ретінде, немесе заказчик ретінде, немесе соны жасап жатқан адам ретінде мен барлық процестерді біліп отыру керекпін. Бізде қайдан проблема бар? Мысалы, көп айтады ғой, аутсорсингқа берсеңдерші дейді. Мысалы, маман жетіспей жатса, немесе маман таба алмай жатсаң, кадровый голод дейді ғой, кадровый голод болған уақытта біз айтады, жарайды, аутсорсинговый компания ала салайықшы дейді. Сол кезде сол тызыны жазу үшін техническое задание, сол аутсорсинговый компания, ана түсірілім жасау үшін, немесе ана SMM-ді жүргізу үшін, ол тызыны жасау үшін сен өте жақсы сол SMM-ді меңгеру керексің. Немесе видео продакшнды соны білу керексің, қалай беру екен. Мінекей, осы күндері біз сенімен ғана сөйлестік қой деймін, осы көп компаниялар бар.
тізі 15 Иә, жыл қалай иә, тізі иә, болды, иә. сол тізі әлі күнідей әлі күнге дейін өзгертілмеген. өзгертілмей сол жерде ілініп тұр. Сол кезде қандай сен предъява жасай аласың, сен білесің былай болу керек екен. Просмотр жоқ, анау жоқ, мынау жоқ. Айтады, кешіріңіздер, мынау сіздердің тізіларыңыз дейді. Сондықтан сондай проблема болмау үшін менің ойымша енді адамдар өседі ғой. Өскен уақытта барлық жақты білу керек деген ойдамын. Сондықтан бұл мамандар барлық тәсілдерді білу керек. Және бүгінгі күні бізде, как говорится, такая глобализация происходит, и қазіргі тренд онлайн обучение, тез оқу дейді ғой, 3 айлық, 1 айлық, жарты, soft skills дейді ғой, бірақ бізде hard skills қой, мына коммуникация, пиарда, жалпы бұл жерде енді тез оқып, тез біліп, маманыңызды ары қарай дамыту керек дегендей. Сондықтан қазір осы подкасттың басында екеуміз айтып кеттік, пиар маманы ретінде сені айтайын ба дегенде мен айттым, коммуникация бойынша маманы деп айтсам болады деп, өйткені қазіргі уақытта біз тек қана пиармен ғана айналыспаймыз, өзінде, сенде, мысалы барлығымыз жалпы коммуникация деп айтуға болады, өйткені бұнда маркетинг та бар, кризис та бар, жалпы адаммен қарым-қатынас, медиатор болып кетесің кей кезде, мысалы внутриком болса, және тағы да басқасы. Коммуникация деген қолдай ма? Кешірім сұрайын, мен қазір Жанасыл осы бойынша пікіріңді білгім келеді. Және сіздерге өтініш, қалай ойлайсыздар жалпы Қазақстандағы ең сәтті және ең сәтсіз болған кейстер? Жанасыл, бағанағы сұраққа бірінші жауап. Пиар маманы барлығын білу міндет емес, әлеуметтік желі туралы. Әлеуметтік желіні жақсы Онда сізге жұмыс қалай қалады ғой, егер біз әлеуметтік желіде жақсы білетін досы болса жетіп жатыр. О, қалай кетті? Все. Біз білеміз кіммен дос болу керек екенін. Әсіресе YouTube бойынша қазақ тілді. Жоқ, шыны керек. Жанасыл туралы мен қысқаша жарнама жасап жіберейінші. Жалпы әсіресе мына қазақ тілді мамандар деп айтып жатырмыз ғой. Соның ішінде Қазақстандағы 10 YouTube кнопкасын, жобалар бойынша 10 YouTube кнопкасын алған мамандардың біреу. Оннан көп дейді. Болды, енді білеміз. Онына ақша алған ғой, қалғанын просто дос болып етіп жасап берген. Дос ретінде, жақсы тенденция. Соған қатысты. Сонымен кейстер. Мен енді соңғы кейсті айтып кетейін, жоғарғы сот және Бишімбаевтың онлайн трансляциясы. Сол соттың онлайн трансляциясы бір өте жақсы кейс деп айтуға болады, 10 кейс деп айтуға болатын шығар. Енді бұл жерде жалғыз осы жоғарғы сотқа бере бермейік барлық лаврды. Бұл жерде енді үлкен биліктің де шешімі бар шығар. Өйткені қазір екінші сот басталды онлайн. Алматыда ғана автобустың авариясына байланысты. Мінекей, бұл өте жақсы тенденция да, өйткені біз оған дейін көріп жатқанбыз, қалай басқа соттар, біз әріптестерімізбен, журналистермен сөйлескен уақытта айтады. Бұрын бізде қандай сот болған, мысалы, міне осы 6 ай бұрындай, мысалы, айтады, зумға отырғызып қояды, ол зум дейді, 40 минут қана бар, адам оның ішіне сыймайды дейді, сосын ол жердің ішінде аккредитацияны жасайтын, сол секретарь отырады, бүйтіп принять, не принять, ол кей кезде отвлечется, ешкім кіре алмай қалады, мысалы, сондай моменттер көп болып жатты, сондықтан наразылық болды көп сот кейстерінде. Ал енді мына жерде біз уникальный кейс көрсетіп жатырмыз, және мен әріптестермен сөйлесіп жатырмын, Ресейде, мысалы, және тағы да басқа Өзбекстан, олар айтады, қандай керемет кейс, барлығымыз қарап жатырмыз, және мен басқа подкасттарда қарап жатырмын, тиктоктан көрдім, мысалы басқа Европадағы әріптестеріміз қарап жатқан, олар айтады, қандай керемет, мынаның барлығын көріп, ойлағанбыз ғой бұрынғы, тек қана Америкада Джонни Депп пен Эмбер Хёрдтың сотын ғана көру, ал мына жерде өз осы орталық Азияның кейсі бар деп. Маған бір ғана нәрсе, просто этикалық кейбір нормалар сақталмаған сияқты болып көрінді. Енді бірінші болғаннан кейін шығар, өйткені сотқа қатысы жоқ адамдар кадрда көрініп жатыр да. Енді сондайлар кадрға шығып. Жалпы енді мындай моменттері бар шығар. Бірінші болғаннан кейін келесте реттейтін жерде ойладым. Енді тағы да бір нәрсе, бұл өте үлкен импакт деп санаймын осы біздің қоғамға, ол адамның, біздің осы обществоның немесе, как сказать, правовое сознание, правовые знания. Сонысы санасы өте көтерілді деген ойдамын. Кәдімгі халықтың арасында, кәдімгідей ненің прям күшті болды. Өйткені тиктокты көрдіңіздер ма? Ана прокурордың айтқан сөзін қайталап жатыр. Сонда мен геройлар пайда болды. Енді героизация дегенде бізде белое черное деген қатты бөліп кетеді өкінішке орай. Бірақ жалпы тренд жақсы. Адамның сана сезімін көтеріп жатыр. Сіздің ойыңызша?
жақсы кейстер ма? Ол Иә. енді көп қой. менің жұмысым десеңізші. Жоқ. Өкінішке орай, жаман кейстер ғана есте қалады, жақсы кейсті біз тез ұмытып кетеміз. андай бар. Сонысы жаман. Сосын бізде анау мақтау деген бір аяйсың ғой деймін. Бір-бірін аяйды. Менің жолдасым, досым бар, баспасөз хатшы болған, төтенше жағдай министрінде Руслан. Иә, Руслан. Вот Русланды мақтасам болады. Енді Русланның- жақсы көретін біздің Руслан, баспасөз хатшымыз. Руслан не істемесе де бәрі жақсы. Аха. Енді жаман жағы да болды. Жеке басқа тауып. Жеке бар. Руслан тамам. Жоқ, екеуміз енді бұрыннан танимын ғой, бірақ мысалы да төтенше жағдай келді, құтқарды, кетті. Техникалық жұмысты соның өзін әдемі қылып көрсете білді. Мгм. Құтқарушының образын жасады. Бұрын құтқарушы деген не болатын? Анау ішкі істер министрлігінің ішінде болатын, өзі жай ғана бір құрылым еді, өзімен өзі. Соны бөлек шығарып, олардың ішкі проблемасын көрсете білді. Техникалық жағын көрсете білді. Мына мысалы Түркияда жер сілкінісі болған кезде ең басты герой кім болды? Біздің төтенше жағдайдың министрлігінің қызметкерлері. Итіне дейін студияға келіп, соның бәрін Руслан жасады. Мен жанында жүрдім бірге. Енді басын біз бастадық, өйткені ақпаратты тарату керек болды ғой. Ары қарай дипломаттар ретінде біз не... Жайдарманда құтқарушылар деген команда болды, өте жақсы. Иә, сондықтан төтенше жағдай министрлігіне дуал шапалақ деп айтуға болады. Қазір енді бірақ Руслан кетіп қалды, көріп жатырмыз. Көріп жатырмыз. Руслан жетіспейтін. Иә. Солай деп айтсам болады. Сіздің ойыңызша? Мен жаңағы тілге қатысты бір кейс айта кетейінші. Салыстырмалы түрде бір адамның басынан өткен екі кейс. Біріншісі, жігіттер аймақтағы, қаладағы просмотрлар өте жақсы, но спонсор жоқ. Олар не істейді? Бір Қазақстандағы танымал компанияға не жүргізеді? Реклама өздері түсіреді. Кешке видеосын салды, әзіл видеосын. Ертесіне түсте ол компаниядан хабарласып, жігіттер, біз сендерді әрең таптық, срочно Алматыға келіңдер. Кездесуге шақырып, жігіттерге бүкіл басқа блогер, мынаулардың бәріне атқа жасап, давайте біз сендермен жұмыс жасаймыз. Сендер не керек айтсыңдар, болды. Бір видео сондағысы. Ол бір әзіл видеосы. Әзіл видеосы. Контент мықты болып тұр ғой. Контент мықты болып тұр, просмотрлар өте жақсы, но екінші кейс былай. Тоже солай банкке реклама түсіріп береді. Сұрамайды. Өздері, иә. Әзілмен күшті банкке түсіріп береді. Тоже бірнеше күннен кейін филиал хабарласады. Филиал оларды Астанамен байланыстырады. Кәдімгі танымал банк үлкен. Олармен бір-екі сөз болады да, все болды, байланыс тоқтайды. Неге десем, ол жақтан бізге орыстар хабарласты дейді, орыс тілді адамдар. То есть түсінбейді. Иә. Бірінші компания не үшін қабылдады? Олар қазақ тілді аудиторияны, қазақ тілді сарказм, әзіл бәрін түсініп тұр да. И плюс өзіне керек аудитория екенін түсініп тұр. Тура сондай просмотр, тура сол аудитория, но банктың кредит кім алады? Кім пайдаланады? Қарапайым халықпыз, аймақтағы. Бірақ олар бұл аудиторияны қабылдамайды, просмотр болса дейді. Өйткені неге? Тіл түсінбейді. Сондықтан пиар департаменті, маркетинг департаменті екі отыру керек. Мамандар керек. Екі маман. Айтады ғой, қазір мысалы біз баспасөз қызметтерін құрып жатқан уақытта біз айтамыз, қазақ тілді редактура бөлек болу керек, орыс тілді бөлек болу, аударма болмау керек деп. Аудармалы контент болмау керек. Бірақ өкінішке орай көбі бізде аударады да жүреді ғой. Осы жақында өткен бір шарада маркетологтардың бас қосуы болды. Сонда жалпы мынау тауарға, компанияға қатысты отзывтар жинап, арнайы зерттеу жүргізген. Мен жаңа айттым, аналитиканы жаман жақсы көремін деп. Сонда жаңа зерттеудің нәтижесі бойынша қазақ тілді аудиторияның отзывтары, мен қателеспесем, 56-60% көбіне позитивті болып келеді. Мақтап жүреді екен. Орыс тілді аудиторияның отзывтары көбіне негативті болып келеді екен. Сосын мен айттым, осы жерде біз қыздар болып мақтанайық, Шағырке екеуміз. Қыздар көбіне позитив жазады, ер кісілер көбіне негатив жазады екен. Қазақ тілді аудитория келсең, егер ұнамай қалса, қойшы өзімен кетсін. Садақа. Иә, бар. Бірақ негатив толып тұр. Иә, көкірегінде жарып тұр. Орыс тілді жазып кетейін, мен әлі бұл жерге тағы келем, өзгерсін деп неғылды. Түзейін деп, иә. Сол. Міне бұл ұлттық менталитетті түсіну, білу деген сияқты нәрсе. Төзімсіздік дей ма, не сондай деп айтады ғой. Иә, мен жаймен деп біз қорытындылауға келетін сияқтымыз. Сіз негативті кейстерді айтпайсыздар ма? Олар толып жатыр ғой. Позитивный нотада бітірейік. Күнде болып жатыр. Ең жақсысы,
мына Астанада пиар мамандар, баспасөз хатшылары бәрі бір-бірін таниды, бәрі бір-бірімен дос, араласып тұрады. Оның бұрын бір үлкен топ болатын, қазір бірінші 3-4 топ болды, конкуренция пайда болды арасында, өте жақсы. Қайта дұрыс сондай болу керек нарық. Форумдар неше түрлі көбейді. Негативті сол жерде талқылап жүрміз. Бір-бірімізге звондап, жекеге жазып, немесе чаттарға жазып, ана жерің не істедің, мына жерің неге бүйттің, бізден сұрамайсың ба, жүріміз ғой, көмектесетін едік қой деп, бір-бірімізге қол ұшын беріп жүрген мына пиар мамандарға өте мың алғыс. Және айтып кетейін, мына жерде критиканы жазбай қойсақ та болады. Біз маман ретінде әлеуметтік желілерде неге? Өйткені қазіргі уақытта Құдайға шүкір, осы біздің аудиториямыз, қоғам әлеуметтік желіде көп жаңалықты оқитын, білетін, блогерларға подпискасы бар адамдар мінекей рекламаны, прямой пиарды, кринжді бөлетін болды. Олар білетін болды. Мен енді бұл жерде айтып кетейін, наверное, это частично благодаря блогерам и этим инфобизнесменам. Өйткені солардың арқасында біз көріп қалдық. Прогрев деген не нәрсе екен, қалай олар эмоциональный триггерді алып, ана покупкаға әкеледі. Сосын енді қазір көріп жүрміз ғой, кім ана, мысалы, күректі құшақтап алып ана жерге кетті, барлығын сезіп жүрміз, көріп жүрміз, иә? Шыны керек. Сондықтан мына жерде қоғам өзі белсенді ретінде сол кринждің барлығын көріп, бетке шығарып жатыр. Және қазір бүгінгі күні бұл пиар осылай жөнделеді деген ойдамын. Өйткені адам уже қабылдамайды. Бұрын айтатынбыз, обертки достаточно. Қазір оберткасына қарайды, сосын ішкі құрылымына қарайды. Жалпы мына нәрсе бар ғой, коммуникацияда конкурентность деген ұғым бар, иә? Сіздің айтып отырған дүниеңіз бен сіздің істеп отырған дүниеңіз бір-бірімен сәйкес келуі керек. Яғни осы жерде жаңағы айтып отырған нәрсеге мен бір қысқаша өзімнің пікірімді білдіргім келеді. Бізде сыртқы ғана емес, сенің істеп отырған дүниеңмен бір жалған бір дүниені жасаймын, жалған бір 5 секундқа, олардың барлығы ертең қазір әрбір адамның қолында смартфон бар, әрбір адам қазір ақпарат тасушы болып есептелген қазіргі заманда, ондай дүниелерге орын беру тіптен ақымақтық болып есептелетін сияқты. Сіздер, енді мына бір тамаша сұрақ қойғым келеді, сіз мойындайтын, Жанасыл, сіз мойындайтын пиаршылар деп кімдерді айта аласыз? Басынан бері айтып отырмыз ғой. Мен жалпы пиаршы, мен қандай пиаршы болу керек деген сұраққа жауап берейінші мен? Бірінші, сосын бірақ бәрі адамның атын айту керек деймін ба? Өзін десеңіз де. Пиар дегеннің бәрі бар ғой, пиар дегеннің бәрі бар. Мен енді мемлекеттік нелерге алмай қойын, бір жұлдыздың анасын айтайын. Қайрат Нұртастың анасы мықты пиарщик. Не десе де, сол жігітті өсіріп, өндіріп, қазақтың звездасы болып, кішкене қызығушылық түсе бастағыңызда басқа ақпарат шығарып, ана ақпарат шығарып, нағыз пиаршы деп айтуға болады. Тонус тастап отырады. Қолдаймын. Не десе де бәрі тыңдайды. Қазағыңда, орысыңда бәрі тыңдайды Қайрат Нұртасты. Мүмкін біреулерге ұнамайтын шығар. Кто это такой деп бір сызылып отыратындар бар, тығылып тыңдайды бәрі. Қайрат Нұртас тыңдайды. Караокеға барғым келеді. Мен өзім ол кісіні жеке танымаймын, әндерді онша ұнай бермейді, бірақ жалпы тығылып тыңдаймын. Жалпы айта кетсем, образын әдемі келіп жатыр. Соның анасына мен мықты пиарщик деп айта аламын. Мен осы сөзіңізді жандандырайын. Жалпы егерде мынау кез келген кейсті бөлек-бөлек инструмент ретінде қарастыратын болсақ, жақсы, жаман деп айтпаймыз, бөлмейміз, жалпы кейс. Мен айтып тұрмын, жаңағы инструмент ретінде қарастыратын болсақ, Қайрат Нұртас жалпы әнші ретінде бастаған кезде республиканың түкпір-түкпіріне, ауылдың түкпір-түкпіріне бару, яғни әрбір адамның, әрбір ауылдың ішінде қоғамдық пікірді қалыптастыру, содан кейін ол бір үлкен концертке шыққан кезде мен мына баланы танимын ғой деу, ол да бір тамаша. Кішкентай мәдениет үйлерінен бастап, кішкентай ауылдың алаңдарынан бастап, үлкен стадиондар жинады. Ол мен бірден 3 ән айтып, мен стадионға шығам, сольный концерт деп шығып жатқан жоқ. Ауылдың бірнеше жыл ауылдың бәрін аралап шықты. Сол кездің инструменттері сол ғой. Сол кездің инструмент. Ол инструмент қазір де ешкім жоққа шығара алмайды, жалпы инструмент ретінде ол іске асты. Бүкіл аудиториямыз сол жақта. Не десек те. Келсем,
қосыламын. Жоқ, енді Лучше не скажешь. тағы бір тұлға бар шығар. Ал кеттік. Мен жалпы пиаршы қандай болу керек деген сұраққа әрқашанда былай жазамын, айтамын. Я, наверное, на русском здесь скажу. Пиарщик — это как кофе. Как кофе. Он быстро растворяется, меняет цвет, запах, вкус и вызывает привыкание. Вот таким должен быть пиарщик в любой организации. Тамаша. Сонымен ең күшті кофе кім Қазақстанда? Еще Оны мен ол жете қоймаймын. бүгін енді Америкадан. бүгін бейсенбі ғой. Ол Иә. кофенің үстіне корица сепсе ақшасы көп Бүгін болады. Бүгін четверг, бүгін корица. Оны да білеміз, Иә. корит трендтерді. Мен ол туралы айта алмаймын, өйткені мен барлық осы бізде сала бар ғой. Өз саласын, өз ең күшті маманы бар. Және пиаршылардың ортасында жалпы осы пиарщик мықты деп айтуға тілім жетпейді. Неге? Өйткені мысалы госоргандарда, неке бізде біздің министрлік лучший пиар, лучшая пресс-служба, лучший пресс-секретарь деген осындай бізде не бар? Номинация бар. Номинация бар, өте көп. Сол Кім алып кезде- жүр екен соның бәрін? Иә, кезінде сол- алғам деймін. Сіз алғансыз. Мен де алғанмын. Өз кезінде. Барлығымыз алғанбыз. Бірақ енді айтып кетейін мына жерде. Осы салада бір-бірін салыстыру енді қиын. Мысалы, правоохранканы бір-бірімен салыстыру керек шығар. Қалай сен правоохранканы, КНБ-ны мысалы, иә, онымен қоса кімдерді, Экологиямен де. МВД-ны экологиямен, просвещениемен, наукамен салыстырасың сен. Мысалы, иә, бұл енді басқа бөлу керек шығар номинацияларға. Өйткені мінекей осы қазіргі уақытта МЧС пен МВД мен онымен қоса сол экология, Минводы барлығы жұмыс істеп жатыр. Ал қалғандарына енді бұл енді кішкене қарым-қатынас жоқ қой. Сондықтан қазір бұл жерде қалай біз оны таңдаймыз деген сұрақ пайда болады ғой. Сондықтан бұл жерде әрбір саланың өзінің керемет маманы бар. Және біз мінекей айтамыз ғой, мына маман керемет деп отырамыз ғой. Жоқ, мен келіспеймін, өйткені бұл маман керемет болуы мүмкін, оның бастығы соны қолдап отырған, тәсілдерді беріп отырған, бюджетті беріп отырған, сол қолдауды жалпы беріп отырған, ана кадрларды беріп, андай возможностьті беріп отырған адамға да байланысты. Өйткені сен күшті супер маман болып барсан, бастығын сені қолдамаса, кадр бермесе, бюджет бермесе, сен Формуланы түсіндіңіздер ма? Иә. Ең мықты пиаршы емес, пиаршының басшысы. Түсіндім. Кез келген жағдайда ең главный бастық жауап береді ғой. Кез Иә. келген жерде, кез келген жағдайда. Өйткені жауапкершілік сода. Иә, жауапкершілік. Сіздің ойыңызша? Мен нақты біреуді немесе бір кейсті айта алмаймын. Но маған Не деген жалпы, қарапайым адамдар құрсын. Сырттан шығып қазір эфир өшсін. Иә. Эфир өшкеннен кейін айтамыз. танымайды екен, мен шынымды айтайыншы. Танымайды екен, бұл салаға енді жақындап жатырмын. Өйткені менен сұрай бастады пиар туралы. Содан кейін барып мен іздене бастадым. Жалпы пиармен кім айналысып жүр өзі деген нәрсені ше. Өйткені мен өзім пиарщик деп ешқашан айтпаймын. Өйткені ол саланың адамы емеспін. Менде позиция сондай, әркім өзінің білетін нәрсесін жасау керек. Немесе хотя бы кейсі болса, соның тәжірибесі болса, соның негізінде ғана көмектесу керек болды. Сондықтан бір нақты мынау деп айта алмаймын, но маған өтіп жатқан процесс ұнайды. Өйткені пиар туралы талқылап жатқан бірінші каналды немесе бірінші подкастты бірінші рет көріп тұрмын мен өзім. Онда мен мына Ал нәрсені талқылау дамуға алып келеді. Демек, тамаша. мамандар пайда болады. супер. иә, қорытынды бір кейс ретінде айтайын. Жалпы мысалға Ақерке бастап айтты ғой, мысалға пиаршы қандай болу керек деген сияқты нәрсемен. Жалпы қоғамдағы коммуникация саласындағы маманның рөлі. Бізде ортада көп жағдайда айтылып жүр, мысалға көп жағдайда коммуникация саласының маманы бірінші басшының кеңесшісі ретінде болуы тиіс. Өйткені сол кезде ғана жақсы коммуникация, ақпарат сол кезде ғана болады деген бір пікір бар. Екінші жағынан ол өзінің жұмысын істесе болды, жаңағы интервьюін берсе, ұйымдастырып берсе, әлеуметтік желіге посттарын салса, осымен бітеді деген сияқты нәрсе бар. Жалпы біз айтамыз ғой, бір идеалист ретінде мықты пиар маманы, мықты коммуникация саласының сарапшысы, мысалы, қандай болуы тиіс? Осы сұраққа қысқаша жауап берсек, сонымен біз жаймендеп қорытындылай бастасақ. Менеджер. Ол ең бастысы менеджер болу керек. Және айтыңыздар ғой, ананы жасай алама, істей алама, осындай көп функционалы бар ол. Менеджер болу керек. Ол білу керек, қалай осы барлық коммуникациямен ол коммуникацияның барлығын қалай басқару керек екен. Өйткені біріншіден біздеке мысалы басшы бар ғой. Содан кейін келесі адам, ол шыны керек рукап қана емес. Ол
осы баспасөз хатшысы немесе баспасөз қызметінің басшысы неге? Өйткені ол рисктармен жұмыс істейді, кризистармен жұмыс істейді. Ол осы барлық департаменттердің кризистарын біліп отыру керек, не болып жатқанын біліп отыру керек. Өйткені рука на пульсе должна быть постоянно. Сондықтан осындай жақсы бір тренд бар. Баспасөз хатшылары немесе пиар менеджерлер өскен уақытта управляющий директор болып кетеді, немесе зампред болады. Осындай жалпы нақты нетінде. Бізде де осындай жақсы кейстарымыз бар ғой. Әкімнің орынбасары болып кеткен, национальный компанияның мысалы там зампреді болып кеткен. Осындай жақсы бізде кейстар бар. Министр болып кеткендер бар. Кім министр болған? Дәурен Абаев, баспасөз хатшысы. Дәурен Абаев. Құлмұхаммедте болды. Сондықтан ол Иманғали Тасмағамбет. менеджер. Бәрі солардың нәтижесі. Жақсы тренд бар. Сіздің ойыңызша? Психолог. Психолог болу керек. Осымен келсем. Толыққанды. 100 деп айтатын да? Психолог болу керек. Менеджер дұрыс қой. Менеджер бірінші рет, біріншісінде алғашқы менеджер болу керек, сосын психолог болу керек. Егер сен өзіңнің ұйымның ішіндегі болып жатқан жағдайды түсіне білмесең, тек қана сен маған бердің, былай қарай шығара саламын деген ол болмау керек. Сен өз-өзіңнен өткізіп, анаған түсіндіріп, жоқ бұл ақпаратты бүйте салайық, мына жағынан басқаша шығарайық деп түсіндіріп, коммуникатор болу керек, дипломат болу керек, келіссөз жүргізілу керек. Сосын оның бәрін қанша жағы өзіңе ұнамаса да қабылдап, сыртқа шығып, соны айта білу керек. Әмбебап адам болу керек дейді ғой. 8 қырлы, бір сырлы деген мағынаға әңгімеге қайтып келдік. Ал жаңағы позиция ол менің түсінігімде басшылықтың харизмасы қандай, оның позициясы қандай, оның мінезі қандай. Соған байланысты пиарщик немесе хатшы соған адаптация жасау керек та. Мынаның өзі кәдімгідей кофе болу керек. Жұлып жеп тұрса, сен ештеңе жасай алмайсың. Тек сен сәл-сәл ғана корректировка жасайсың. Ал ол кісіден бірдеңе шығарып қиын болса, ол кезде сен конкретно жүгіруің керек болады. Яғни аураға байланысты бейімделе алатын психологияны, маркетингті өте жақсы білетін адам. Жалпы айтады, коммуникация саласының маманы, ол медиа саласын ғана емес, психологиямен ұштастыра алған адам ғана деп. Өйткені халықпен қоғамдық пікірді қалыптастыру, жалпы біз мысалы көп жағдайда айтамыз, қалай қалыптасады? Қоғамның құндылықтарын білген кезде, қоғамның психологиясын білген кезде деген сияқты нәрсемен. Осы жағынан келгенде бізге маркетинг керек, тез ақпарат тарату керек болатын, осы жағынан келгенде бізге жарнама керек деген сияқты нәрсені көп жағдайда біз айтып жүрміз. Сіздерге көп рахмет. Осы тақырыпты жалпы талқылау біздің көп ойымызда жүрген мәселелердің бірі еді. Неге осы қазақ тілінде осындай көп ақпараттар жоқ? Қазақ тіліндегі мамандар өзінің осындай бір белгілі бір оймен, сарапшы ретінде осы салада жүрген маман ретінде осы пікірлермен бөліссе, айтса, көрсек, білсек деген сияқты. Маған жалпы мынау Нәрікбаев атындағы университетте жүрген кезде мына жалпы студенттердің Евразия ұлттық университетінде студенттерге бір лектор ретінде барғанда, олардың көбісі пиар деген не деген сияқты нәрсені білмейді. Өкінішке орай жалпы пиар туралы қазақша оқулықтардың өзі бір екі-үшеу-ақ екен. Сондықтан да мынау өзіңіз сияқты өздеріңіздей мамандардың келіп осы мәселені талқылап айтып беру, кейінгі келе жатқан осы қазақ тілді мамандарымыздың бір өсуіне сәл де болса бір ықпал ретінде, мотивация ретінде болады деген үлкен бір ниетпен бастап жасап жатырмыз. Сондықтан да жалпы келе жатқан пиаршы мамандарға, немесе осы саладағы пиаршы мамандарға бір тілектеріңізді айтып, осымен подкастты аяқтасақ. Бүкілін позитивпен негатив кейстерді айтқан жоқпыз, қырған жоқпыз. Ашық аспан, мөлдір махаббат. Мөлдір, кофе. Мен соны айтып жатырмын, кофе сияқты болыңыз деп. Кофе сияқты. Ең бірінші, егер пиармен айналысам десең, онда сен өз халқыңды, өз еліңді білуің керексің. Адамдарды, міне, жанымызда отырған адамдарды білуіміз керекпіз. Этнограф болуың керексің. Психологқа қосып кетейін дегенім ғой, этнограф. Мен мысалы шетелде істеген кезде, біз ана шет елге келген кезде сол елді толығымен зерттейміз. Қалай тамақ ішеді, қалай тұрады, қалай жатады, қалай сөйлейді, неге олай сөйлейді, неге бүйтіп қарайды, неге қолын бүйтіп шошаңдатады, тағы басқа. Ол жестикуляциясы. Сосын ой құрылысы, іштегі процестер, тарихи өзінің несі, бэкграунд, оның бәрін зерттеу керек. А біз қазақтар өкінішке орай өз-өзімізді білмейміз. Батысты алсаң, шығысты білмейді, шығыс оңтүстікті білмейді, оңтүстік солтүстікті танымайды, бәрібір төрт дүние әйтеуір. Әйтеуір Астанаға келіп бәріміз жиналып отырмыз, Алматыда жиналғандай Астанаға келіп жиналып отырмыз, бір-бірімізге түсініп жүрміз. Бірақ
бір өңірге барсаң мына жақтағы инструменттер мына жаққа жүрмейді. жүрмейді, иә, жүрмейді. Сондықтан пиаршыларға айтайын дегенім, елді зерттеңдер. Менталитет, мәдениет. Зира Наурызбаеваның бір керемет кітабы бар, «Вечное небо казахов». Баяғы анау 14, 15, 16 ғасырлардан алып келе жатып, қазақтар неге бұлай, неге қасқыр десе, естер шығып, ана бүкіл жігіттердің бәрі аватаркасына қасқыр қойып қояды ғой. Арлан Иә, деп, немесе иә, машина деп. көкбөрі деп. Неге ит қоймайды? Тигр қойып қояды, тағы басқа нәрсе. Қыздар там тағы бірдеңкеден қойып қояды. брендингті, иә, Ол өте. брендинг, ол ойдан шыққан брендинг емес, ол біздің генокод. Содан келе жатыр. Сондықтан егер соның бәрін түсінсеңіздер, сіздің месседждеріңіз қисық айтсаңыздар, дұрыс айтпасаңыздар халыққа жағады. Өйткені халықтың көңілінен шығу керек. Халықтың көңілінен шықсаң, онда мықты пиарщиксің. Мықты. Солай айтады. Енді мен айтатыным, мен өзім мұғаліммін, мемлекеттік басқару академиясының лекторымын. Сондықтан айтатыным бір нәрсе. Оқу және тағы да оқу. Біздің саламызда айтып жатырмыз ғой, кітап жетіспейді, анау жетіспейді. Шыны керек, біздің мамандыққа кітап арқылы ғана оқып, ол Үйрене алмайсың, иә. жетіспейді. Оны үйрене алмайсың, тек қана тәжірибе ретінде, және осылай бір-бірімізден үйреніп дегендей курстарға барып, және өзін зерттеу керексің. Сондықтан біздің мамандығымыз соның ерекшілігі, трендтер, ережелер бір орнында тұрмайды. Иә, Үш осы жерде ай. Ақеркенің телефоны кетеді. Иә. 3 ай, 6 ай сайын қайта Өзгеріп өзгеріп тұрады. тұрады, Сондықтан трендте болу үшін, барлығын білу үшін, қалып қоймау үшін әрқашанда оқу керек деген ойдамын. Тағы да Ақеркенің телефоны, хабарласыңыздар, оқыңыздар. Ақеркенің инстаграмын жіберейікші, иә. Телефоны жеке ақпарат болып есептеледі ғой. Менің айтарым, өзіңізге қатысты сала бойынша көп талқы жасау керек. Талқы сені өсуге алып келеді. Сәттілік. Супер. Тамаша. Мен осы жерге кішкене бір нәрсені қосқым келеді. Жалпы бізде көп жағдайда жанашырлық керек сияқты. Және талпыныс дегенде біз мысалға біз айтамыз, өзіңнің мамандығыңа, өзіңнің салаңа, тіпті өзіңе деген жанашырлық болатын болса, сен ары қарай сені талпындыратын, сені ары қарай оқуға итермелейтін, сен ары қарай этнограф ретінде, психолог ретінде, маман ретінде қалыптастыруға Тарихшы, иә. осы нәрсе бір қатты ықпал ететін сияқты. Көп рахмет келгендеріңізге. Әлі де алдағы уақытта да келіп тұрыңыздар деп айтайын ба? Талқылайық, осы мәселе, осы саланың жан-жағында жүрсіздер, ішінде мемлекет жағында, жаңағы квази-гос деп айтайын ба? Ортасында. Көп рахмет сіздерге. Енді мен кішкене көп айтып қойған шығармын, пиаршылар ренжімесін. Доспыз ғой бәріміз.